Assalamu alaikum, hayırlı geç başlarınızda. Dostlar, bağırlar, ağayın dostlar. Bugün efirimizden kadırlı konağı okurman, kitap okuydun, okurman köpçülüğünü öte belgülü, tanımal, tuğa deyip aytsak boladı. Sanjar Kerimbay ağamızbın sırlasamız. Danyar Almas, assalamu aleyküm. Sonuqtan min Sanjar ağamızda qosılıp jatır. Al bismillah dep bastayık. Tahiyya yuqtaşımız, tahiyya jasat dep ademelep aytsaңız. Sanjar ağa, assalamu aleyküm. Уалейкум ассалам, Бағлан Батыр, қалай жағдай? Ауыл аймақ, әке шешең, ата анаң, өзіңнің бейбің бала шағаң, көрші болған, дос жарың, қайын жұрт, нағашы жұрт, өз жұртым түгел тек иман уақытында шапқылап жүріп жатсыңдар ма? Жақсы, иә, шүкір деп, шүкір деп ақырындап жүріп отырмыз. Бүгінгі өзімізді бұрыннан ұлттық арнадан былай сырттай танитын едім, осы былдырлары кітабыңызды оқып, шыны керек бір талай сұрақтарыма жауап тапқан оқырмандарыңыздың бірімін. Одан кейін мынау Аман Тасханмен берген сұхбатыңызды да көрдім. Содан бастап жалпы өзіңізге деген құрмет көбірек арта бастады. Осы жақында ғана сіздің парақшаңызға тіркеліп, осы мына карантиннің кезінде кәсіпкерлер болсын, Омар Жәлел ағамыз бар, әйтеуір бір шамамыздың келгенше алаштану жолында біраз бір пайдалы сұхбаттар жүргізсек деген ниетпен осындай бір жобаны ұйымдастырып жүрген жайымыз бар. Содан өзіңізге ұсыныс айтып едім, бірден қабылдадыңыз. Өзімнің оқырмандарымның атынан, жеке өзімнің атынан үлкен алғыс білдіргім келеді. Аха, жақсы, рахмет. Бәріне саламатсыздар ма деп амандасып қояйық. Ал Бағлан, жайлап әңгімен баста бер, ұрыста тұршық. Сосын былай келісіп алсақ бола ма? Мына екеуміз мән деген тақырып бұл ғылымда онтологиялық тема деп айтады да. Онтологиялық тема деген адамның болмысынан, ана тәңірлік әлемінен деңгейінде болатын әңгіме деп айтады. Өте ауыр, салмақты. Сондықтан бұл болмыстық деңгейде әңгімелесетін болғаннан кейін мына екі сөйлесіп отырған адамның мына болмыстық деңгейдегі әңгіме сен деген форматта жүреді, мына сіз деген форматта жүрмейді. Сондықтан мен де саған сен деп сөйлеймін, сен де маған Сәкен бүйтсең қайтесің деп сен деген неде сұрай бер. Сол кезде мына әңгіме жүреді. Егер мына жерде қазір сіз, біз, бәке, Сәке деп сызыла берсек, мына әңгіменің несі кетіп қалады, маңызы. Өзіміз үйде отырғандай әңгімелесе берейік. Сонымен біз Бақырда жаңағы жеттегенде жаппар құлда жан бар ма деп, біз Бақырда билік жоқ. Енді қарақша сіздіңкі, жаман үйдің қонағы билейді деген, сіз өзіңіз қожайын, әңгімені жүргізіп өзіңіз біле бересіз. Мен Бақыр білсем айтам, білмесем білмеймін деп мойындаймын. Жалпы енді әйтеуір әңгіме сұхбат үлкен уақытты пайдалы тиімді өткізейік дегеніміз ғой. Жақсы, Сәке, мен мына бір сұрақтан бастағым келіп тұр. Енді бұрындары ұлттық арнада жүрдіңіз, біраз жобалардың жүргізуші болдыңыз. Осы отбасы хрестоматиясын жарыққа шығарудағы бұл жалпы идея қалай келді, қандай бір іс-әрекет түрткі болды, немесе бір қоғамнан бірдеңе байқадыңыз ба, немесе енді қандай бір себеппен жарыққа шықты? Жарыққа шыққан негізгі себебі мен кез келген көзі ашық оқыған адам, жалғыз мен емес, бар көзі ашық оқыған мына елге, халыққа жанашейтін мына оқу ағарту саласында жүрген сауатты қазақтардың бәрі бірден байқайды. Ол мен осы қалай жақсы былай бір адам болып, адами қасиеттерім қалай дамып, қоғамға қалай мен осы дұрыс сіңдім деген сұрақты өзіне өзі қойған кезінде бәрі ең бірінші есіне алатыны, кішкентай кезінде атам әжем маған ескі андай көне
ертегілерден, қиссалардан үзінді оқып айтып отыратын дастарханның басында біз сонымен өстік, біз сонымен адам болдық деп бәрі айтып отырады оны. Енді осы жерде бір нәрсе бар. Мен енді ана 98 жылдан бастап мен ана өзімнің рухани ұстазыма қосылдым дағын сопылармен біраз жыл жүрдім ғой енді осы рухани ілімнің соңында. Сол кезде осы қазіргі жинаған заттардың негізгі фундаментін сол кезде алдым ғой енді ұстаздардан. Сол кезде бір нәрсені байқайсыз адам. Кезге ол мен емес, бәрі байқайды. Яғни көз ашық адамдардың бәрін өзін негізгі адам болып қалыптастырған, негізгі адами принциптерін орналастырған рухани ілім үйінде айтылады, дастархан басында айтылады. Бірақ оны мынандай зайырлы оқу орындар дейді ғой, светский конторалар, яғни ГАРАНО, АБЛОНО, білім министрлігі деген сияқты мынау оқу колледж болсын, орта мектеп болсын, сол жерлерде ол әңгімелердің ұштығы түгіл пұштығы да жоқ, жоқ болып кетеді ана жерде. Сондықтан үйіңде жаңағыдай рухани әңгімені естисің, атаңның әжеңнің әңгімесін естіп көкірегіңе түйесің, мектепке барсаң, университетке барсаң, соған қарама қарсы 180 градус бір біріне қарама қарсы тұрған нәрсені үйретеді. Содан бұны мен жалғыз емес, бәрі айтып жүрдім, мынау дұрыс емес, негізі мынау оқу жүйесіне кіру керек. Енді бұны жалпы ең бірінші байқап, мынаны оқу жүйесіне кіргізу керек, мына пайғамбарлардың қиссасы мынау керемет нәрсе деп тез қимылдаған адам ғалым, ол қазгуде филология факультетінде жұмыс істеген, мен өзім көрмеген Алма Қыраубаева деген ғалым болған, Қызылорданың кісісі. Сол кісі бастап бұны кәдімгідей ең бірінші осы қиссасы әмбияны біздің шығарып жүрген. Жандосов деген ауылда Алматының шетінен бір 15-20 километр жерде, сол жерде мектеп ашқан. Бірақ ол кісі кейіннен бір жаман ауруға шалдықты да дүниеден ерте көшіп кетті дағыны, оның проекті тоқтап қалды дағыны, шәкірттері аяғына дейін оқи алмай тарап кетті. Бірақ ол кісілердің кезінде қателік мынау рухани білімді киелі кітаптардан фундаменттен бастап оқымағанның кесірінен ана нелерді қиссасул әмбияны кітаптарға негіздей алмайды. Біздің ұтқанымыз, мен енді құран хадисті білетін рухани ұстаздың қолына түстім дағын, ол маған фундаментін үйретті ғой, негізі мына жақтан шығады деп, қайнағы дейді ғой, қайнар бұлағы. Кейіннен мен 2010 жылы 2012 жылы мына сопылар ісі бітіп, бәрі біздің мына ұстаздардың бәрін соттап, бәрін тарқатып жоқ қылып тыйпылып жібергеннен кейін мына адвокат болды ғой, Саят Ибраевқа профессор Абзал Құспан деген адвокат атақты, сол отырып бір поезда менімен бір Түркістанға барып келе жатқан кезінде айтты, осы қиссаларды тыңдап отырған ол, сонда маған айтты, сәке деді, өзің жақсы, былай әңгімең жақсы, өзің де бір жақсы жігітсің, бірақ бір жаман оңбаған мінезің бар сенің деді. Қандай деп едім, керемет әңгімелерді айтып отырасың, адамның ішінің бәрін, бауырын, адамның экзистенциясы дейді ғой мына ғылымда, рухани әлемін төңкеріп шайқап жіберетін әңгімелерді айтасың, бірақ өзіңмен ағайын туысқаның, бала шағаңнан басқа ешкім қызығын көрмейді, сол жерің сенің жаман екен, мынаны сен кітапқа таратпайсың, мен білмеймін дедім. Сонда Абзал Құспан айтты, мен деді осы қиссаларды жарыққа шығаратын болсаң, қалтамнан лично өзімнің қалтамнан ақша төлеймін, сен осыны істей аласың ба деді. Мен уәде бердім, қасыма екі жігіт алдым ғалымды, біреуі Мұхит Төлеген деген PhD докторант, қазір Түркістанда тұрып жатыр, екіншісі Алматының шетінде тұрып жатыр, Айбек Нәби деген жігіт, ол да магистрант, екеуі де магистратурада дінтанымды оқыды, екіншісі докторлығын дін психологиясынан бітірді. Сол екі жігіт келді дағыны, осы жобаны қолға алды дағыны, сол үш жігіт осыны бірінші рет жарыққа шығарып, біз бірінші рет светский контораларға, яғни зайырлы мекемелерге, орыс тілді қазақ болсын, қазақ тілді қазақ болсын, кез келген саладағы қазақтарға бірінші рет Алтын Орданың кезінен бері қарай осы қазақ халқын рухани нәрлендіріп келе жатқан қиссасул әмбиямен өзінің қазіргі модерн дейді ғой, қазіргі қолданыстағы қазақ тілі форматында ұсындық. Содан бұл кетті мына сел сияқты алып. Осы бәрекелді. Мына неде сол бір кітабыңыздың ішінде керемет сәке қатты ұнағаны, жас баламен қазіргі мына өмірге бейімделіп үй жайы бар, бала шағасы бар, бір өмірден адасып жүрген адамдармен кішкентай баланың доп немесе асық ойнаған кездегі таңды атыра алмай жаңағыдай өмірдің мәні туралы керемет түсіндіріп бергенсіз, сол маған қатты әсер етті да бағана ол инстаграмға жарнамаға да ретінде соны қолдандым. Осы тақырып туралы бір кеңірек қозғап жібересіз ба сәке? Мысалы өзіңіздің жеке өзіңіздің өміріңізде сондай бір мән жоғалтқан сәттер болды ма, немесе бір кездескен адамдарыңыз?
Bu yerde ol ana ol ömürge aşık bol degen kitaptagı ana birinci ne koy anime koy menin esteligim. O ya ya ol en men basman ötken otuyla sol jerde bär bayandalgan. Jalpy men onu ol sezimnin ugizde on antologiyalık sezim dep atalat, on anxiety dep atayt. Odan jandai депрессияга басат дегендер мен билмейтин тугум. Мына телевидение деп кеткенден кийин мен өкмөткө жумуш істемейм дедим да аны репетитор болуп былай акча тауып жүргөм. Сол кезде былай каратсаң энди менин атагым да бар, абройум да бар, Алматы қаласында үйүм де бар. Энди өгүздө келинчегим билди университетте жапон тилинен сабак берет. Өгүздө 3 баланын акеси болгон дос жарандарым мына араласатын орта бар. Менде тамаша идеальный. Бирок сонун өзүндө мен кейде мына уктап атасындагы азында турган кезимде мына көкүрөгүмдө каңырап бир бос болуп мына күн чыкпаса экен, мына күн бекер чыгып кетти, осылай мәңгі түн болуп тура бергенде уктап жата беретин деген сыяктуу бир оңбаган бир албасты сезим адамды басат. Мына азында турайын десең бир изип не үчүн оянып, не үчүн туруп, кай жумуштун изине не үчүн кетүү керек экенин сурагы жок. Былай карап турсаң сол кезде мисалга энди мына кээ мен буну профессиональный окуп buna eksistensiya filosofiyası деген сала бар. Осы eksistensiya filosofiyası деген діннің ішіндегі руханиятпен ғана академиялық форматта айналысатын ғылымның түрі. Ол мынандай нәрсе, бір ғана түсіндіріп кетейін. Eksistensiya filosofiyası деген дін сияқты әлмисақ туғанға дейінгі өмірді алмайды. Өйткені біз дәлелдей алмаймыз, біздің оқу күшіміз жетпейді дейді, ол тақырыпқа кірмейді, оған дін кіреді әлмисаққа. Сосын осы туғаннан бастап өлгенге дейін алады дағыны, өлгеннен кейінге тағы да жауап бермейді. Өлгесін адамның жағдайы не болады деген сұраққа экзистенция философиясын мойнына алмайды ондай міндетті. Олар айтады, бұған дін жауап береді, бізді ауырсырмаңдар болады. Біз туып, арғырап жүргеннен бастап, тіршілігің басталғаннан бастап, сенің бойында қандай рухани сезімдерді, адами сезімдерді бастан кешесің, я ол алға домалайды, я ол артқа қарай дөңгелейді. Соны ғана біз зерттеп, соған ғана жауап береміз дейтін нәрсе. Осы ғылыммен айналысатын адамдар осы адамның көңіл күйлеріне аттарды қояды. Соны жаңа экстенсия фрустрациясы, жаңа экстенсия вакуум дегендердің бәрі солар қойып жүрген. Енді айтайын деген, былай қарап тұрсаң, сол кезде енді дін былай бір басымызға жететін діндарлық әлі де бар. Құлшылық, ғибадат, ораза, намаз, зікір не бар, бәрі бар ғой бізде. Бірақ сол кездің өзінде мен ұйқыдан тұрған кезде ішім қаңырап бос тұратын. Соны түсінбейтін тұғым мен. Былай қарап тұрсаң енді ортада бар, ұстаздар да бар, киелі кітаптар да оқып жатыр, Құран да жаттап жатсың сен, басқа тілдерді де үйреніп жатсың, бәрібір болмайды. Кем бар, білдік қой соны. Сөйтсек мына адамның жасы өсіп отырған кезінде сол өзі мынау қазақтарда мүшел жас деп не үшін айтады? Мысалға қарап, айуандарға мүшел жас деген берілмейді. Әйтеуір туылма болды, бір жас, екі жас, үш жас деп кете береді, сонымен есептеп аттарын қойып тастайды, жылқы болса құнан дөнен деген сияқты, сиыр болса тана қашырғаны мынау деген сияқты. Ал адамға қатысты ойлап қоймайды. Ана 13-ке келген кезде байқайсың ба? 13-те ота иесі, 25 жігіттіктің соңы, сосын жағы 36-ға барған кезде жаңа киімдерін ауыстырып ырымдап жатады. Соның бәрі негізі болмыстың тілеуі ғой. Яғни адамды негізгі адам қылып тұрған, адамның ар жағында көрінбейтін, көзі көрінбейтін механизмі, соны human being деп айтады ма неде? Ағылшынша ғылымдағы терминдегі атауы being деп айтады, болмаса human being деп айтады. Енді философияда оны адам болмысы деп енгізген. Енді бұл болмыстың түрлері, яғни бұл дүниеге не үшін келдім, мен не үшін қазақ болып тудым, нақ Қазақстанда дәл осы мен 74-ші жылы тудым, нақ осы 2000-ші жылдардың ішінде мен кетіп бара жатырмын, мен қай кезде өлемін, өлген жағдайда мен өлімді қандай жағдайда қарсы аламын, мен абыроймен өле аламын ба жоқ па деген сұрақтарды адам өзіне қойып отыру керек. Осы сұрақтарды қоятын межелерді сол жаңағы 13, 25, 36 деп қойып тастайды ана жерге. Ол өзі табиғаттың қойып қойған заңы. Бірақ енді бізде ол дәстүрлі таңды мүшел жас дейді кете береді. Ал бұлар олай істемейді. Ана оны орта жастағы кризис дейді, болмаса экзистенция вакуумына құлау деп айтады. Бұны Франклдың қойғаны ол. Франклдың қойып отырғаны жаңағы адамның рухани болмысы осы сұрақтарды өзіне қоймады ма? Мына дүниеде менің жаңағы абайды жақсы келеді бұл әсемпаз болма әрнеге өнерпаз болсаң арқалан сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тап та барғалан деген сол ана anxiety адамның мазасының қашуы болмыс осы әлемге келгеннен кейін жаңағы рухани не болмыс адамның болмысы сол өзінің кетігін таппай қалды ма бітті сосын мазасы қашып ана жерде ішкен ірім жегені делім көңіл күйі толмайды әйелімен де ұрысады бала шағасымен де ұрысады көршілерімен де керіседі бәрі кері кетеді бірақ ол жақсы нәрсе яғни ол өмірің сенің қисық тарапқа кетті ей бала отыр да ойлан өзіңді сұрақтың астына ал мына сұрақтарға жауап бер деген белгі
Мен өчүк жүргөн кезде сол ана Академик книга деген магазин жазынан өтүп бараткан кезде бир китеп алдым ошо. Сонда духовный мир человека деген мындай энциклопедия бар. Сону алып окуп отурган кезимде ичинде бир махала менин көзүмө оттой басылды. Стремление к смыслу деген. Сону мен окудумда сол кезде барып билдим. Аа, мынау биздин руханий токурообуздун, руханий изденисибиздин академиялык форматы, ягъни ғылымға айналған түрі, яғни светский контораға өткен түрі, түсініп отырсыз ба? Яғни дін деген ол конфессионалды нәрсе, яғни дін деген ол діни орталықтарда ғана өмір сүреді, тіршілік етеді. Сен діни уағызды мешітке барғанда имамның алдынан ғана отырып тыңдайсың, болды. Мешіттен шыққаннан кейін сен банкте, гарано, аблано, министерство, акимат бір жерде саған діннен уағыз айтуға рұқсат жоқ. Ал бірақ оның сені ішіндегі рухани құндылықты, оны діннің аксиологиясы деп айтады, оның да өзінің атауы бар. Сол дін аксиологиясы мына жаққа светский контораларға, жаңағы банкке, оқу жүйесіне, парламентке оның құндылықтары өтпейтін болса, болды, бітті уже. Жаппай не басталады? Невроз. Коллективный невроз деген оның да өзінің аты бар. Ұжым адамдардың бәрі далбасылып кетеді кәдімгідей. Қазір Қазақстанда жүріп отыр ғой, не істеп не қылып отырғандарын білмейді. Сонда енді сол менің де басымнан өтті дағыны. Сол кезде сол кітап сатып алғаннан кейін сосын барып мен осы сұрақтарды қоя бастадым дағыны. Енді ол кезде адам бірден шығып кетпейді, бірден сұрақтың жауабын таба алмайды. Мен далбасылап оны өзім соны оқып түсініп алайын деп оны барып кітаптарын орысша оқып оқып түсінбей кеткенмін. Кейін мамандардың қолына түскеннен кейін осы саланы оқыған профессионал профессорлардың лекциясын тыңдағаннан кейін барып кірдім мен бұл темаға. Ал оған дейін яки солай. Маған енді өз басым жақсы кәдімгідей шыны керек әсер берді. Сұрақтарыма жауап таппай жүргенде өзімді де бір жыл бұрын сол сұрақтың астына алып жүрген кезімде бір қолыма түсе қалды ол кітапты. Өзі бір қызық қой, біз Астанаға ән мен әнші концертіне барамыз. Сол концерттен кейін Қыдырәлі ағамыз бен Қарақат ханымның үйіне қонаққа барамыз ән мен әншіден кейін. Сол жерден қонақ болғаннан кейін қуыс үйден құр шықпа деп бәрімізге мынандай коробкаға кітаптар салып берген. Сөйтсем сол жерде 2-3 кітап бар екен сол. Өзіміздің кітаптар. Мен оны ол үйде жатқан ол 1-2 жыл жатты, мен оны оқыған жоқпын оны. Кейін білмеймін, әйтеуір алдымнан шыға келіп ашып оқи салдым. Соны өзіме сұрақ қоямын ғой, осы бір 2 жыл үйде жатқан кітапты бұрыннан оқымай сәтін сиын салып тұрғанын қарашы деп. Одан кейін сабақ дейін сәтінен деген. Иә, Виктор Франкл деп сол кітапта да керемет келтіргенсіз. Соның да негізі жаңағыдай түрмедегі отырған кездегі өзгелерге мән туралы айтып, жалпы өзі сынбай аман есен шыққанды мысалға кәдімгідей жан дүниеңді тебірентеді екен, еңсеңді көтертуге. Сәке, айтып берсеңіз жақсы болар еді. Франкл жайлы ма, или оның түсуі жайлы ма, или қайсы жайлы? Кім жайлы айтады? Франкл жайлы, иә. Былай айта кетейін, иә. Бұл Франкл өзі 5-ші жыл туған ғой, 1905. Бұл өзі өте туғаннан зерек, бұның әкесі кәдімгі тақуа еврей ғой бұлар, яхудейлер ғой. Әкесі кәдімгі консерватор. Консерватор деген кәдімгі дәстүрге түсімен жабысып қалған адам ғой. Сосын өте сауатты пунктуальный адам болғандықтан ол Австрияның корольдігінің былайша айтқанда біздің ақорданың ішінде ол мынандай канцелярияда жұмыс істеген. Сосын ешқашан мынандай доңыздың етін жемейді, өздерінің жаңа кашар дейді ғой, олар өздерінің халалдарын жейтін болған. Содан бұл мына екі ұлы ма үш қызы ма болады ғой, бұның бес па төрт па ағайынды бұлар. Соның ішінде мына Франкл өте ерекше зерек болып тұрады да осыған күш салады. Бұл өте зерек, бұның зеректігін қарай көрсе мына баланың 15 пе 14 жасында бұл сабақта отырып апайынан сұрақ қойған. Апайы биология сабағынан сабақ отырып жатты, осылай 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 мына дүние деген мынандай туып өліп айналып жатқан бір әшейін бір өлім механизм, адам да осыған келеді дағыны, өледі, өлгеннен кейін дене шірейді да жаңағыдай тыңайтқышқа айналып кетеді деп. Сол кезде кім Франкл сол кезде 14 ақ па 13 жасар бала қол көтеріп сұраған ғой, апай адамның өмірдің мәніне, адам сонда өмірге не үшін келіп не үшін кетеді деп. Сонда ана апай айтады, Франкл, Виктор, не сұрақ енді осы, не сұрақ ана? Өйткені ондай сұрақ не үшін жақтырмайды? Жақтырмайдың себебі бұрын бұл сұрақты дін қоятын болған, шіркеу қоятын болған.
ксензидер қоятын болған, тапаздар, поптар қоятын болған бұны, тафалар қоятын болған. Соны енді бұлар ана соңғы 1000 жыл шіркеумен төбелесіп зорға дегенде құтылды ғой ана шіркеудің догмасынан, бәрі секуляризация дейді ғой, француз революциясынан басталған. Соны ана зорға құтылғандықтан оны діни сұрақ дейді дағы, мына светский мектепте сабақ беретін мұғалімдер оны жек көреді мұндай сұрақтарды. Соны Франкл айтады, қойма мұндай сұрақтарды. Не пәле ол? Не ағашта өседі, өнеді, гүлдейді, тұқым шашады, одан кейін құлайды, шірейді, тыңайтқыш болып кетеді. Адам да сондай. Мына свечаға қарамайсың ба, жанып тұрған шамға? Ол да жана тұр, май таусылғаннан кейін өлді, Аллаһу акбар, қараңғылыққа сіңді, құрды. Өлгеннен кейін шам қайда кетті деген сұрақ бола ма? Сонда Франкл тұрады айтады, ойланады. Мына апай дейді де, адамның өмірін шаммен салыстырып қателесті дейді. Кейін өзі жазып отыр соны. Неге деген, мысалға біз байқамаймыз осыны. А ол байқап қояды. Неге деген кезде, шам мен адамның айырмашылығында бір нәрсе айырмашылық бар дейді өмірінде. Шам өзін өзі сөндіре алмайды дейді, өзін өзі өшіре алмайды дейді. Ол май таусылғанша тұрады дейді. Ал адам дейді, егер өмірден орнын таппайтын болса, өмірден жалығатын болса, өзін алып та аса салады дейді. Яғни адамда өзінің өмірін өзі өшіріп тастайтын еркіндік бар. Олай болатын болса, адамның бұл өмірдегі ең басты қаруы бұл еркіндік. Өзің қаласа шам парылдап жанады, қаласа өшіріп тастайды. Олай болатын болса, мен парылдап жана алатын күшімді мен пайдаланамын деп бұл сол кезде соңына сөйлейді. Кейіннен бұл 15-16 жасына қарай кеткен кезінде бұл кезде мына Фрейдтің түпсанадағы жаңағы бейсаналық деген жаңалықтарды ашып ойбай жаңағы кішкентай кезінде травма болады екен, адамның әрекетінің 95% бейсаналы болады екен деп бүкіл мына діннен пуритандық морализм дейді оны, мына біздегі де бар ғой мысалға мынандай ригидный морализм деген аты бар, дінге кіріп алады дағы айналасындағы адамдардан шұқи береді, үйтуге болмайды, ал мынау күнә болады, анада қателік болады, бүйтсең тозаққа кетеді. Оларда да сондай болған, олардың да өзінің сондай жаңағы ана шектен шығып кеткен моралистері викториандық дәуірден қалған деп айтады. Қандарын ішкен кезінде мына бүкіл Европаның әсіресе Англияның әйелдері истерикаға ұшырайды. Оны салыстырып айтқан кезде мына біздің Қазақстанның оңтүстік өңіріндегі әйелдер де көп байқалады. Мына Келес, Сарыағаш, Жетісай, мына консерваторлар көп отырған қазақтар, мынау или Маңғыстау облысында да жиі кездеседі. Мына дәстүрге қатты мән беретін жерде жаңа түскен келінді үйтуге болмайды, келінге бүйтуге болмайды, сөз қайтара ма, күйеуіңмен үйтуге болмайды, езіп, ақырында мына келін шыдай алмай 100 жерден ибалы келін болса да 30-дан кейін тілі шығып осы шығып кетеді ана жерде. Осы истериканы ана Фрейд барып құтқарған ғой, мынау репрессия болып жатыр, мына бейшаралар мыжып жатсыңдар, үйтпеңдер сендер, мыналарды өлтіріп тыңдыңдар сен. Сонда ана бүкіл Еуропаның діннен безіп отырған адамдары ана жаңағы моральдан мысқылай беретін, жаңағы ригидный морализмнен безіп отырған адам қарайды. Ойбай, жаңағы Фрейд дұрыс айтса да дұрыс айтпаса да соның етегінен ұстай береді. Бірақ ол жерде бір қателік кетіп қалады. Фрейд ана діннің надандығын талқандаған кезінде ол тамырымен жойып жүрген адам. Кәдімгі ол дінге соққы көрген кезде аямай соққы көрген. Ол шіркеуге ең ірі соққы көрген үшінші адам менмін деп кәдімгі өзі мақтанып айтқан. Біріншісін Коперник берді. Ана телескоптен қарап, күн бізді айналмайды, біз күнді айналып жүрміз деп шіркеудің бір догмасын сындырып тастаған. Екіншісін Дарвин келіп, біз ана эволюциямен шықтық, бүйтіп 6 күнде жаралған жоқпыз деп ол екіншісін сындырған. Үшіншісін мынау келеді дағына, адам Құдай адамды жаратқан жоқ, біз тәңірді біз жараттық деп айтады дағы ма, бұл түпсанамен келіп тек білейді аналар. Сол діннің ана жаңағы морализм құлаған кезінде сонымен бірге діннің өндірген жаңағы бұл діннің догмасын құлатты ғой, ол құлаған кезде діннің аксиологиясы қоса мусорға кетіп қалады. Яғни дін өркениеті өндірген құндылықтар бар емес пе, мәдени әдемі моральдар, күшті мынандай, біреудің әйеліне шаруаң болмасын, біреудің малын ұрлама, бәленбай ішкін деген сол құндылықтардың бәрі мусорға кетіп қалады. Соны мына Франкл до того ақылды, соны 18-19 жасында байқаған. Сосын бұл мақсатты түрде осымен мен соқсам деп фрейдистерге соққы беремін деп бұл мединститутқа түседі. Сөйтіп ол 6 жыл ма 7 жыл оны оқып, философияны тағы да қосымша 2 жыл ма 3 жыл оқып, одан докторлық қорғайды. Содан кейін тұрады да бұл Фрейдке, Адлерге, солардың командасына майдан ашады. Аналар бұрын тұрады да, ей сен 24-те 25 жасар пацан бала, сен бізге ақыл айтасың ба деп бұл қуып жіберемін. Фрейд бұны сөйлеспейді деп, адам екен демейді. Ол кезде олар 65-ге келіп қалған шалдар, бұл кезде 25 жасар жігіт, 40 жас разница бар арасында. Содан бұл бәрі бұны, ей сен дұрыс емес, сен дінді қайтып алып келейін деп жатсың, болды дін деген өлді, енді тек қана ары қарап ғылым кетеді. Ғылым жоқ кезде біз дінге тағы дұрыс қателестік, бұл адамзаттың өмірінде кеткен қателік деп бұны мыжғылап жатыр. Бұл айтады, жоқ руханият деген ол мәңгілік нәрсе деп беріс тияды.
Содан бұл бір күн депрессияға түсіп құлайды кәдімгідей. Бұл травма қалған үйінде. Содан бір күні осы екінші дүниежүзілік соғыстың алдында жатқан кезінде біреу келіп есігін қағады. Ашсаң дейді, әдемі красавица бір әйел дейді. Мен Нью-Йорктан келдім, Америкадан деп айтты. Иә. Американың Нью-Йоркта қаласының бір синагогасында отырған бір раввин шал, бір еврей саған хат жіберді дейді. Оны алып кетіп хатты алып оқса, жағы ана раввин де өте ақылды бәле ғой, мына еврейлер деген атамен өте зерек халық қой. Сонда ана Франклин хат жазады, ей балам дейді, енді мына діннің руханиятын, мына діннің аксиологиясын, құндылығының бәрін енді сенің мына логотерапияны сақтап қалады, бір сақтап қалса өте жақсы методпен келе жатсаң балам, баса бер, баса бер, бердім батамды дейді ғой, бірақ ол бір бірін танымайды. Содан Франклға бұл ана жерден оқ мені жаңағыдай синагогадағы былайша айтқанда атаман раввиндер мен мойындадым, мен дұрыс жолда келе жатырмын дейді да, бұл күш алып қайттан шығады. Бұл сөйтіп енді күшіне мініп, енді докторлық диссертациясын жазып бітіп, енді қағазға шығара берген кезде Гитлер билікке келеді дағыны, сарт етіп Австрияға келеді да Венада бұны тұтқындайды. Бұл негізі 41 жылы кету керек еді, бірақ қызықтың көзін қарасайшы енді, ана өзінің бұрынғы бейбіт замандағы өзінің пациенті бұның офицер болып келіп тұр гестапоның. Сөйтіп айтады, мен сені танимын ғой, сен жақсы жігітсің ғой. Содан бұған бір жыл үйінде қалуға рұқсат береді да, бұл 42 жылға дейін құдай сақтап тұрады. 42 жылдан кейін барып уже ол ана таныс кетіп қалады, сосын бұны лақтырады, сол түседі. Енді түскеннен кейінгісін айтайын енді. Ең қызық жері, бұл түрмеге кірген кезінде анау фашистер сұраған, анау не анау қолындағы деп ақтарады ғой шымон. Сол кезде былай айтады, бұл жерде мен 15 жыл зерттеген темам бар, логотерапия деген ғылым бұл адамзатқа пайдалы деп әңгіме айтып жатыр. Оны фашистер не ғып өзінің ол нацистер фанатиктер тұрады айтады, тоқта сен еврейсің ба? Иә, болды ғой, бітті ғой, еврей адам емес, давай әкел кітап кітабымен қосып лақтырып өртеп жібереді де өзін айдап жібереді. Сонда бұл өзіне өзі уәде береді, мына жерде адам суицид жасап өліп қалу демде дейді, ана қорлыққа шыдай алмайды. Сондықтан дейді, мен дейді алдыма сондай мақсат мұрат қоямын дейді, адамзатқа пайдасы тиетін, мен мына кітапты жазып шықпай мен өлмеймін осы жерде. Көрдің, ана алдына мұрат қой дейтін жер. Сосын бұл ана кітабын жаттап алған, өте зерен ғой, күнде отырып алып кітабының ішіндегі данныйларды ұмытып қалмайын деп миында күнде қайталап отырған ғой. Сосын кейін бір жылдан кейін ба, бұның туған күні болған кезінде бұған карандаш сыйлайды мындай туған күніне. Соны алып алады дағы қағаздарға жаңағыдай стенография ма, қысқартып жазады. Сонымен қысқартып жазып тығып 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 қояды дағы 45 жыл бұл шыққан кезінде шығып кетеді аман есен. Соны кейін келіп қайтадан құрайды ғой бұл. Сонда мынандай нәрсе ғой енді, егер Освенцимға қазір бәріміз қамап қойып, мен де сен де Франко бәріміз сол жерде тұрсақ, сосын бәріміз аяқ астынан құдайшыл болып кетеміз ол кезде. Я алла құтқар мені, мына жерде мына бәлеге қалай тап болдым деп. Сонда егер сұрақты былай қойса да, ей бағлан, сен не үшін бұл Освенцимнан, мына тозақтан не үшін құтыл деп менен көмек сұрап тұрсың, не істейсің мен сені шығарсам десе, біз айтсақ екеуміз, біздің кредитіміз бар еді, қатын бала шаға бар еді, енді я ол баланы оқыту керек еді, бір жер алып қойып ек ана алматының шетінен, соны бір фундаментін құйып қойып ек, соны бітіру керек еді деп тұрса, онда саған құдірет айтуы мүмкін де, сен сияқты көп ондай ана жерін бітіре алмай, жерін соғып алмай жүрген, там ана кредитін жаба алмай жүрген екінің бірі, сонда айналайын. Оның адамзатқа ортақ ештеңесі де жоқ, сондықтан сенің құтқаруыңа мен ешқандай мән көріп тұрған жоқпын, мысал үшін айтып жатырмын. Арамызда Франкл тұрып, сен не үшін тірі қалуды тілеп тұрсың десе, ол айтады, маған өмір тіршілік ана кітапты жазып бітіру үшін ғана керек, бітірсем оны бүкіл әлем халқы оның рахатын көрейін деп тұр. Аха, бұл логика бар, онда сені жерден тірі алып қалу керек дейді да, құдіреттен бір ғайыптан бір көмек келіп оны босатып жібереді. Сондықтан мына өмірдің ішінде де қаншама адам таяқ жеп жатыр, қаншама адам өзіне өзі қол салып жатыр. Солардың бәріне Франклдың айтатын себебі сол, ей ана өмірді сүрген кезде сен бәрі қиындыққа түспей тұрмайсың, өмір сені бәрібір сен салады, престің мына машинаға, комбайнға түсесің, сен біреудің әйелі жастай, біреудің баласы шетінейді, біреу банкрот болады, біреу үйін сатып жібереді, біреудің машине қағады, біреу мүгедек болады, неше түрлі нәрселер болады. Сен соның ішінде жүрген кезде сені сындырмайтын ұстап тұрған бір ақ нәрсе, сен не үшін өмір сүріп жатырсың, сен ертеңгі күнге жалғап келе жатқан арманың не деген кезде, ол трансцендентті болу керек деп айтады. Трансцендентті деген сенің ана алдыңа қойып тұрған мұратың, мақсатың мына объективті әлем дейді, көзге көрініп тұрған әлем, жұлдыздар әлемі дейсің ба, аясты әлем дейсің бе, не десең ол, ғылымдағы аты бұны объективті. Ал ана сол сенің қойып отырған мән деген нәрсең объективті әлемнің ар жағында, трансцендентті әлемде, бұл дүниенің шеңберіне кірмесін дейді.
біздің жаңа көрмейсің бе, кредитім бар еді, анауым бар еді, сенде де шығасында концертім бар еді, күйіп баратыр деген сияқты. Мен де айтамын, бір жаңа кітабыңыз бар еді, шығайын деп отқан деген сияқты. Оның бәрі объективті әлемнің ішінде ғой, қамауда ғой. Қызық емес пе сондықтан? Сондықтан да оны ана Франклдың өле өлгенше соғысып кеткен себебі сол логос, яғни мәннің грекшесі логос қой. Бұлар ағылшыншаға meaning деп аударды, орыстар оны смысл деп аударды, біз мән деп аударып алдық. Ал бәрімізге ортақ атау логос, яғни сені өмірге құштар қылып, о, ғайып әлемнен, тәңірлік әлемнен магнит сияқты тартып тұрған нәрсе бұл дүниенің ішіне кірмесін дейді, ана жақта тұрсын дейді. Сен соған қарап тартылған кезде, сен соған қарап жүрген кезде, сен соны іздеген кезде саған онсыз да жақсы әйел жолыға, онсыз да сенің балаң тәрбиелі болып өседі, онсыз да көршілерің саған қарап сап түзейді, онсыз да сенің берекең артады, онсыз да сенің жаңағы ешкілерің егізден, итің сегізден, қатының қошқардай ұл табады деген сияқты, оны ырықсыз эффект деп атайды. Сайд эффект дейді енді ағылшынша. Біз ырықсыз эффект деп алдық, яғни сен дұрыс трансцендентті объективті мәнге қарай талпынған кезде тіршілігіңнің өсіп өнуі, қатын бала шағаңның көгеруі, ағайын тума туысының ынтымаққа келуі ол өзінен өзі болатын процесс. Оны қолдан жасауға болмайды деп айтқан. Ол неғұрлым сен сондай аффирмация деген сияқты өтірік искусственный жолмен жасайтын болсаң, ол соғұрлым түбінен шірей береді. Шірей береді, шірей береді, шірей береді. Пока осы. Ас болсын, керемет, керемет жауап болды. Пікірлер қосып қояйын. Тіптен керемет жауап болды. Бағлан, қазақтар айтады, тыңдаушы ықыласты болса, сөйлеуші шешен болады дейді. Сен ықыласты болғаннан кейін ғана мен мерден шешіліп рахаттанып сөйлеп отырмын. Егер сен маужыраған бір мүлгіген біреу болсаң, мен мерден отыра алмаймын, мен кетемін. Сондықтан саған Иә, енді еңбекке, жалпы болмысқа, ізденіске, бәріне шыны керек сырттай ризамын. Сырттай ризамын. Енді болмасаң да құсатпақ деп солай деп аздап жаңа не дейтін еді, біздің де бір кішкене пайдамыз істейсің деп мен жалпы өзім кішкене жауапты таптым ғой. Енді неге мен азартқа кіріп кеттім, неге мен құмар ойын ойнадым, әйтпесем әкем де анам да мұғалім, өзім де мектепті жақсы оқыған, жігіттерде де мына өнер ортасында да спортта болсын шамамның келгенше әйтеуір абыройлы азамат едім, неге ақылды бола тұра барып неге бір сол жерге барып адасып кеттім деген сияқты сол сұрақтарға іздеп жүріп сұрағыма жауап іздеген кезде дәл сол сіздің кітабыңыздан мен жауап таптым. Сөйтсем менде жалпы көпшілікте негізі сол смысл болмағаннан кейін, мән болмағаннан кейін соны лағып жүре береді екен. Одан кейін мына бір нәрсеге мен де өзім байқаймын, ол да сол кітаптан оқыдым. Иә. 40-тан асқан кісілерге негізі тек балаларға арналған емес, 40-тан асқан кісілерге де мектеп керек деп сол кітапта да қозғадыңыз да? Иә. Мен де қосыламын, егер сондай бір мектеп болатын болса барып оқыр едім мысалға. Енді нерде қазір көпшілігі не үшін оқу керек? Біз енді мектеп оқыдық, университет оқыдық, әжептәуір маманбыз, бір маман иесіміз. Енді ары қарай не үшін оқу керек деген кезде сұрақ туындауы мүмкін да. Осы жалпы бір орталық шыны керек пе осы 40-тан асқан ер азаматтарға, әйел кісілерге осында мән туралы тақырыпты қозғайтын? Енді бұл жерде ол сенің айтып отырғаның жаңағы 40-та школа деген 40-летних деп жаңағы ол Карл Густав Юнгтың айтып отырған әңгімесі. Оны ол өзінің «Жизненный рубеж» деген атақты мақаласы бар. Орыстар ғой енді аударып отырған «Жизненный рубеж» деп. Мен оригиналын оқымадым, оны немісше жазған. Соның ішінде жазып келе жатқандарына мына орта жаста келіп бәрі сүрінеді. Содан кейін оған жаңағыдай 40-тағы адаммен басқаша қылу керек деп жүргені, ол жерде ол былай алып келе жатыр. Бұрын дейді мына бізде Европада дәстүрлі кезінде қандай еді дейді. Адамдардың бәрі мынау үйленіп қатын бала шағалы болып өйтіп ол кезде енді ерте қартаяды ғой енді адамдар. 40 жас ол кезде кәрі болып есептеледі, 60 жастарында уже өлімге дайындалады ол кезде. Сондықтан ана ол кезде ерте үйленеді, 40-қа дейін болар болып олар толып болғаннан кейін олар жаңағы құдайларын іздейді дағыны, адам жаңағы рухани ізденіске түскен кезінде шіркеуге барады да сол өзінің жаңағы кісендізі бар ма қапасы бар ма біреуіне сол өзінің исповедін айтып отыратын болса керек енді. Ал бізде бұрын қазақтарда
Onunla ru olup oturatlarına ru er rudun içinde işanı, kojası, moldası ana eğer bay trezbi bolatın bolsa mündet türde ana özünün ustap oturan ruu ruhani azıp tozıp ketpeş üçin jağı Karnaktan, Türkistandan ya bolmasa Şimkenttegi sol Şаяннан, Созактан заказ берет дагы өздөрүнө бир жанагы ишан алдырып отурат. Башкында рухани врач алдырып отурат. Ана халкты башкарып отурат, арам адалды айырып отурат. Энди сонтон солор келет дагы суроолордун казактарга жанагы экстенсиялык суроолордун солор жооп берет. Одан бөлөк бурун орто ғасырда мына бул кызметти жыраулар аткаратын болгон, жыршылар. Жыршылар келет дагы кыссалардын баарын, диний кысса жырларын баарын отуруп алып домбыра менен жырлайт аны жерде. Соңуна адамдардын баары жыйналат кичинтай кезлерден. Сол кулактарына куйла берип көкүрөктөрүнө толуп калат дагы. Өзү жанында энди өзү диний сана го энди башка түшүнүк жоктогу энди дүйнө тааны тек гана бир гана ракурстан көрүп отурат. Сондуктан өгүздө проблема болмаган адамдар өлөтүн болсо мисалы согушта өлүп албой деген сыяктуу жанында. Энди кийинен бул мына жаңы заман башталды, модерн заман деп урбанизация башталды, капитализм деп калага жыйналды. Бурунку жаңы уулар сетинеде шашырады ана ауылдагы жаштар калага келген кезде ар кайсы шашырып ар жерге түшөт. Өзүнүн бурунку динине, бурунку дәстүрүнө ол эге боло алмайт. Сосын баап ко күйрөп аткан. Ол бизде де солай. Мисалы ауылда, сенин ауылында жана Чимкенттин бир дулаттын бул жагы жаңыстын ясыйхынын жигиттери мисалы ру тайпа болуп сөйөрдү өзүнүн дәстүрү менен академия отурат да Алматыга жумуш иштеп келип барахолке кирген кезинде бул тунган кытай уйгур ким орус деп акча табыш бар менен араласып иштесип кетип жаңы ортага түшөт дагы өзүнүн идентификациясын жоготуп атып сөйөрдү энди содон кийин бирок булар ары карап окуп токуп акча тауып энди алматынын четинен бир жер алып квартирный вопрос чечейик деп дөңгөлөп кете берет а бунун бул жыртыңдамайт баягыдай дәстүрлүү жол менен бунун ишаны жок мунун молдасы жок кожасы жок мектепте сырада окуткан жок сырдын кезинде сырдан кийин дипломган жок сонымен келди дагы келип 35-36 болуп жерди да алды үйдү да сокту квартирный вопросту да чечти акиматта иштейтин жигиттер менен связь орнотуп алды пысыктары банктен кредит чыгарды баарын бүтүрдү 40га келген кезде попался болот анан какпа сарт этип жабылат сонуна израилдин гейли шихи деген бар атактуу сол экзистенциалист ғалым сол айтат адамның ішіндегі болмыстың бұлқынысы дейді болмыстың бұлқынысы 40 жасында соңғы рет тұяқ серпеді дейді яғни 40 жасында егер ана ішіңдегі мені алып шық мені мына трансцендентті әлеммен ғайып әлеммен жалға деген болмыстың үнін тағы да сөйтіп қолынан қылғындырып буындырып өлтіретін болсаң одан кейін саған шанс берілмейді деп айтқан енді ол бір кесінді әңгіме емес бірақ енді ана ғалымның осы пікіріне белгілі бір дәрежеде санасуға болады шынымен 40-тан кейін адамның күші кетіп қалады уже күресуге уже оның уже әйел бала шағасы өсіп кетеді ол қызды күйеуге беру керек оған той жасау керек оған ақша табып балам қатыналамын дейді сөйтеді да мыжып тастайды ана адамды сондықтан 40-қа келіп құлаған адамды қайтадан енді оны басынан бастап кішкентай кезінде кеткен ана жаңағы вакуумдерді құндылықтармен қайтып толтыру үшін шынымен де бір рухани орталық керек бірақ еуропадағылар оны жүзеге тез асырады себебі оларда ақшалар байлар көп қой сосын олар мемлекетке тәуелді емес мемлекет оларда үкімет ары кетсе орта оқуына жауап береді ішкі полицияға жауап береді сыртқы армияға жауап береді болды қалғандарын тобы шешеді ал бізде авторитарлы мемлекетте қазақстанда бүкіл саланы монополия жасап алмай үкімет бір нәрсе істей алмайсың бір нәрсе бір байға барып бір буржуйға барып бір капиталист қазаққа барып бізге ақша берші мына жерде мына құлап жатқан қазақтарды кішкене реттеп мыналардың көкірегін құндылыққа толтырайын десең миллион тексеру ана жерден сен ол сен дін емес па кетпейсіңдер ма ертең үкіметке қарсы шықпайсыңдар ма жақын мен сендерге көмектесемін бірақ сендер нұр отанды мақтап бір екі пост жазсай деп мойныңа қайтағы жоқ бәлелеп күліп тастайды анадай содан бәрі үкіметті айналып қаша береді бір шетінен бәрібір сенде кадр да болу керек яғни таза діни таза дін оқыған адамдар бұған жарамайды болды 21-ші ғасыр келді адамдар дінді өлі таңдайды қай дін дұрыс қай дін бұрыс оны сен үкім бере алмайсың әркім өзінің көкірегімен іздейді әркім өзінің интеллектісін сүзгісінен өткізеді и соған байланысты әркім әртүрлі жолға түседі сондықтан ақыры плюрализм пайда болды ма көбейді ма енді барлық рухани жолға әркімнің таңдаған жолына құрмет көрсетіп мен сенің рухани ізденісіңе ешқандай да артық әңгіме айта алмаймын өзің дұрыс дегенің дұрыс болсын біреуге қиянатың болмасын экстремист болма бомба жарма біреуді өлтірме әйеліңді сабама балаңды ұрма мақұл ма мына қоғамға сенің бір зияның тимесін бірақ сен осы жерге кел дағы ол объективті болу керек яғни бәріне ортақ болу керек бәріне ортақ болу үшін ол светский болу керек көрдің қайтадан айналып келдің
Әнді, конечно, кейбір консерватор адамдар бар. Олар айтады, "Әне, ондай светский деген жек көрем мен. Вообще ғылым жек көрем мен, адасып кетемін мен. Мен тек қана конфессионалды орталықта ғана оқимын дейтін болса, амал жоқ, жібересің енді. Яғни түріктердің ба, я болмаса жаңа шешендердің ба, я болмаса арабтардың ба бір соққан мешіт пен бір жерге барып сөйледі, Құран жаттап жүріп не істейді басқа?" Көрдің, сондықтан бұл, яғни ол сол жаңа Карл Густав Юнг айтқандай, 40 жастан кейін тоқыраған адамды қайтадан қалпына келтіру үшін сол ілімнің шарттарына көндіккен өзінің діни сенімін, жеке діни көзқарасын біреуге тықпаламайтын, біреуге жапсырмайтын, біреуге қолпен өткізіп жіберуге тырыспайтын адамдар болу керек ол жерде. Өте интеллектуал, өте мәдениетті, өте тактикалық жағынан өте сауатты адамдар болу керек. Ол жерге болмайды ғой, діншілер кіріп барып атоқта ақыры тоқырау жүргізін, мен сені қазір құбайыңа жалғап жүрейін деп өзінің уағызында айтуға болмайды, ол рұқсат жоқ оған. Ол қате ол. Дін оқисың ба, бар ана жерге барып оқы. Осындай болу керек. Ол кадрларды дайындау керек, оқыту керек. Мысалға Қазақстанда логотерапияны осы оқып айтып жүрген менен басқа мысалы бір қазақ жоқ. Мен қаншама жастарды тарттым, қызықтырып, бәрі жауапкершілігінен қорқады да қашып кетеді анам. Не үшін? Себебі тегін істейсің. Олар ақша тапқысы келеді, үйленгісі келеді. Шындай. Жақсы бағалан, кеттің ары қарай. Әңгіме қызық болады. Сен мына маза береді екен мына отырысыңның өзі. Ары қарай. Қандай сұрақ қойдың ба? Жалпы адамзатқа, әсіресе біздің қазақ елінде міне алдыңыздағы отырған бауырыңыз секілді мынада қаншама қара көздер, қаншама бауырлар отыр. Енді сапалы өмір сүру үшін, мәнді өмір сүру үшін мынау руханиятты неге байлау керек жалпы? Мынау арқанның мынау баяғыда мынандай мектепте шығатын арқан бар еді, соның ортасында трос бар. Сол трос негіз ана ұстап тұрған. Ана трос болмаса арқан созылып кете береді. Сол сияқты біздің тірегіміз сол трос сияқты ұстап тұратын бір неге бір жалғанып алуымыз керек жалпы? Енді бұны логотерапия бойынша айтасың, басқа айта алмайсың. Себебі логотерапия айтпаймын. Иә, логотерапия емес, егер мен классикалық жолмен, конфессиялық жолмен келе дейтін болсаң, ол Құранға барып тіреліп қалады. Яғни адамдар Құранға ойлау керек. Бірақ сен ол Құранға тірейін десең, Құраннан мың миллионнан да діни ағымдар шығады да, бәрі талас береді. Менікі дұрыс, менікі ақиқат, менікі тура жол. Сосын қырғын, айқай, шу, төбелес, қырғыс басталып кетеді ана жерде. Сосын ондай діни айтыс тартысты тоқтату үшін логотерапия келеді де айтады, әй тоқтай тұрыңдар, бәрімізге орта, бәрімізге бірдей әсер ететін ол заң шығарушы орган бар адамның денесінде. Ол мына адамның жүрегі дейді, смысловой орган деп атаған, болмаса смысловой локатор дейді, яғни мәнді ұстаушы локатор деген ғой. Ал адамның жүрегінің ішінде не бар деген кезде Виктор Франклдың қойған несі мынандай, ол тұрады да айтады, 21-ші ғасырдағы адамдарды дейді бір ақ нәрсеге үйретесің дейді, яғни бағландар мен бағланның жағы қасындағы не істерін білмей тұрған адамдарға. Яғни ар ұят феномен деген бар, яғни consciousness дейді. Consciousness деген сөз совесть деген сөз, яғни адамның ақылы мен ары екеуі негізінде мынандай correlative дейді ғой, амештенгиш ойнап тұрған не сияқты, екеуі бірлесе қимылдайды дейді. Оны мына экстенсив философиясында мынау ұстап талдайды. Яғни бізді қазақ тілінде бұл терминдердің бәрі бізге арабшадан келгеннен кейін, арабшамен көне түрікше шатасып кеткен дағыны біз ойда түсе алмаймыз. Мысалға ар ұят дейміз, ар деген сөз көне түркіден шыққан сөз, ол лицо, адамның беті деген сөз. Арсыз деген сөз бетсіз деген сөз. Ол мына ғылымда ұят деген сөзді ол бермейді. Мысалға біз кейін оны ар ұят деп айттық. Ал ақыл деген сөз ол Құраннан келіп тұр, ақаладан, арабшадан. Арабтың сөзімен көне түріктің сөзі бірікті дағыны ақыл және ар ұят деп шықты. Бұл жерде шыға алмаймыз. Ол мынау латындар бұны жақсы пайдаланады. Мысалға consciousness дейді, ақылды, сананы. Ар ұятты consciousness дейді. Яғни кон деген приставка алдынан жалғанған кезінде ол екеуі бірге деген сөз. Кон деген бірге деген сөз ғой мынау, бірлесіп деген сөз. Мына корпорация дейді ғой, ко деп алдында жүреді ғой. Бұл ко орыстарға со деп өткен, со автор дейді ғой, бірлесіп жазған автор деген сөз. Енді орыстарда знание деген сөздің алдына соны жалғаса со знание болады, яғни сана деген сөз. Енді вест деген сөздің алдына, ізгі хабардың алдына со деген жалғаса совесть болады, ар ұят, яғни ғайыптан келетін сөз. Енді совесть пен со знание екеуі со бірлесіп корпорация болып қимылдайды дейді.
Яғни адам өзінің ар-ұятын тыншып тұрған кезде автомат түрде ақылды кетеді. Адам надандан кіреді. Мына бізде көрмейсің ба? Шетелде оқып келген чиновниктердің бәрі арсыз ғой, қараны ала береді, ала береді, ала береді. Телевизордан шығып сөйлеген кезінде мынандай бір жынды адам сөйлеп тұр деп ойлап қаласың ғой. Анадан көр, мен ақылдымын деп ойлайсың ғой. Не үшін сондай мысалға? Солай болатын себебі ана ар-ұятын тыншып тұрған кезінде ана адамның надандығы бетіне шығып кетеді, қалай сөйлесе де. Қалай сақтанса да ол бәрібір мына чиновниктердің күлкі бола беретін себебі сол. Енді Франкл айтады, ей айналайында дейді, біздің замандағы адамдарды ақылды бол, ақылды бол деп оқуға бере бергенше ана ар-ұятын қайрауды үйретсем де жаңаған дейді, совесті өткірлеуді дейді. Енді совесті қалай өткірлейміз деп сұрап жатқан кезінде енді оның түр түрі көп, бұл жерде діни ритуалдар кіреді, әртүрлі амалдар кіріп кетеді. Мен оған кірмеймін, ол тақырыпқа, ол жеке мынандай дастарханның басында айтылатын әңгіме, публично айтылмайды. Біздің жерде 500-ден аса адам тыңдап отыр. Енді адамның ар-ұяты, ар-ұяты таза болған кезінде ол таза амалдар жасай ма, жоқ әлде ар-ұяты лас болып тұрса да ізгі амалға араласқан кезінде ар-ұят тазара ма деп сұрақты осы екі жақтан қояды. Көбісінің шатасыздері осы жер. Менің ниетім түзу, менің жүрегім таза, менің ар-ұятым таза деп айтатын адамнан аяқ алып жүре алмайсың қоғамда. Тыңдасаң бәрінің ар-ұяты таза. Мен жұмадан қалмаймын, мен намазымды үзбеймін, мен қажылыққа барғанмын, ойбай ойбай не деген көп мыналар. Бірақ ер іс амал жоқ, шықпайды ана жерден. Енді соң Франкл айтады, біз жарайды, сендер сөйтіп құлшылықтарыңа сеніп, жаңағы сенушілерге айтып жатыр, сол ар-ұятым таза деп мақтанып тұра беріңдерші дейді да. Бірақ мен бәрі келіспеймін онымен дейді. Кез келген арсыз адамның бір күні отырып ар-ұяты былған былыққа батқаннан кейін қой мына жүріс емес, мен бір қайырымдылық тірлікпін деп бір қоғамдық бір ерлік іске шешініп тастап, мына сенің тірлігің қазіргі, мысалға былыққа баттым дейсің, иә өзің айтып отырсың, алдыңдағы иә не бір қайырымдылық тірліктерге араласып кетіп едің, сарт етіп жарқ етіп шыға келдің. Нақ ондай ал мысалға, егер пропорцияға шағатын болсақ, сен бұған дейін ақшаның бәрін шаштың, төктің, құрттың, жойдың, бәрін жексұрын болып біттің, сенің арың тазарып кетемін дегенше қиямет қайымға дейін күтуіміз керек қой. Жоқ, олай бағлан қай күні өзінің ар-ұятына құлақ асып, мен болды осы ардың әмірін орындаймын деп істеген күні ол жарқ етіп шыға келеді. Оны сопыларда жақсы айтады, суфизмде лай суда жүзіп жүрген балықты дейді, судан шығарып алсаң дейді, ол бәрібір күмістей жарқырап тұра береді деген. Лай суда сен жүзіп жүрдің ғой, ойлайсың сен мен былғанып тіктім деп, келді дағыны ар-ұятың сені ана лай судан шығарып алып, ештеңесі де жоқ, бағлан әбдірайым деген бір герой болып шыға келді, елдің бәрі өліп барады, ойбай ақпанғыр. Сондықтан бұл ал бірақ Франкл фрейдистермен осы жерде соғысады. Яғни фрейдтер жағы айтады, ар-ұят деп жүргендерің ол супер эго, мына қоғамның бізге таққан моральдары ол ұят болады анау мынау деген елдің әңгімесі дейді. Франкл айтады, жоқ мен сенімен өлсем келіспеймін деген. Адамның ар-ұяты тәңірлік әлеммен бізді байлап тұрған, яғни кішкентай бөпеменен нәрестеменен шешені кіндік бау қалай байлап жатса, адамды да құдаймен байлап жатқан жалғыз көпір оның ар-ұяты. Ол неғұрлым ар-ұятына құлақ түрсе, ол соғұрлым ол жарып шығып кете береді деп айтқан. Енді бұны қиссада қазақша вариантында жұртқа қалай айтады? Мына дейді, тәңірі тағала дейді, адамды балшықтан жаратты дейді, одан кейін адам ата сөйледі дейді, уа тәңірім мен ұрпағымды көрсем бола ма деп. Болады. Содан белінен дейді, құдай құдірет қолыменен ұрпағын суырып алып та шашып жіберіп дейді. Мына жаңағы әлемнің бәрі жұлдыздай десең, рухтар әлеміне толып кетті дейді, оған толып сыймайды. Соны адам ата қарап тұр дейді, алла алла мыналар көп қой, жердің бетіне сия ма деп. Сонда тәңірі сөйледі, сөйлегенде бүйдеді, ей адам уайымдама, мен шебер алламын, мен бұны шешуін шешемін. Бұлар жерге барғанда біреу тірі жүреді, біреу жердің астында жатады, жартысы шешесінің жатырында, жартысы әкесінің белінде, жартысы өліп мына жақта, жартысы мына жақтан кезек күтіп тұрады, сен оған қайғы жеме, мен жерге өзім сыйғызамын деп дейді. Содан дейді адам ата бүйтеп қарап тұрса дейді, ана ұрпағы әртүрлі дінде, әртүрлі тілде, әртүрлі салтта, әртүрлі тарихатта, әртүрлі жолда кетіп бара жатыр. Содан адам ата қайғырды дейді, уа тәңірім мыналардың діні бөлек, тілі бөлек, салты бөлек, бұлар сенің бірлігіңе, мына таухидыңа қалай келеді мынау, бір бірімен қырғысып кетеді ғой мыналар, ертең бір бірін жей ғой мыналар деп айтты. Жоқ, сонда тәңір айтты, ей адам деді, сен уайымдама, мен деді адамның әуелден адам қамын ойлаған, мен ұлық сондай білгіш алламын деді. Мен бұл адамның ұрпағын жаратқан кезде олардың жүрегінің түбіне ар-ұяттың ұрығын, дәнегін егіп жіберемін деді. Мына жүрген адамдардың мейлі діні әртүрлі болса бола берсін,
тілі бөлек болса бола берсін, салты бөлек болса бола берсін. Олар қашан ар ұятына құлақ түріп, қашан олар осы ұят деген нәрсеге дізе бүгіп, сөгіз олар қайттан бірігіп алады да мен таухитыма келеді. Сен оны уайымдама деп айтты. Бұл қазақша варианты. Мына логотерапия мен мына масатқа құндыз қондырғандай осы екеуі бір-біріне жараса кетеді. Міне осындай қиссалармен өсірсең ештеңесі де жоқ. Қазақтар да өте сауатты, өте сондай өмірге құштар халық болып шыға келеді. Айтқызбайды ғой осы нәрселердің бәрін. Оның орнына жаңа ригидный морализм бізді тұншықтырып отыр ана жерге. Анау күнә, анау дұрыс емес, сен бүйтпе, сен бүйтпе деп. Кім шыдайды 21-ші ғасырда? Кім көзінің көкірегін бастырғысы келеді мысалға? Кім біреудің айтқанымен жүргісі келеді? Құдай саған еркіндік беріп тұр. Ауырды біреу сенен оны алғысы келеді. Сондықтан адамзаттың өміріндегі соғыстың көбісі еркіндік үшін болады. Махамбет сияқты мысалға. Кеттік ары қарай. Уақыт қалды ма? Айтпақшы есіңнен шығып кетпесін. Эфирді сақтап қой. Маған бағана 1000 адам хабарласты. Айтшы бағанаңды сақтап қойсын деп. Жақсы? Жақсы. Сақтай мен қазір саған көре саламын ба? Пікірді қосайын. Аха. Мына оқырмандарымды хақсын беріп қояйық. Жақсы бір сауалдары болса. Мен оқиын ба оларды? Жоқ, жоқ, қазір мен қарап отырмын. Енді ішінде логотерапияға қатысты трезвый сұрақ болса ғана оқы, ана моралистердің сұрағын керек жоқ, оны өткізіп жібере сал. Жақсы. Мен мына қазір 1000 бүтін кітапты оқып отырмын. Сұрақ, 1000 сұрақ. А, 1000 кешірім сұрайын, 1000 сұрақ. Иә. Көрсетіп қояйын. Соның мына бір жеріне келдім мен. Мәлике мен Әбілда екеуі сөйлескен кезде қарлығаштың қалай пайда болды? Ненің пайда болды? Қарлығаш пен масаның. Аха, иә. Әңгіме соны толық есіңізде болса, оқырмандарға бір ауыз айтып бересіз бе? Жалпы бұны біз кезінде мультфильмін көрдік қой. Жаңа дәл өзіңіз айттыңыз, әженің алдында отырған кезде ертегілер қиссалар естіп өстік. Мен қазір көріп жүрген жоқпын. Қай үйге қонаққа барсам да білмеймін, Қазақстан қай өңіріне барсам да бір тізесіне отырғызып алып алған баласына Алпамыс батырдың жырын айтып беріп, немесе бір әжелер ертегі оқып беріп жатқан, өкінішке орай мен біраз болып көргенде жоқпын. Есімде жоқ, соңғы рет қашан көрдім. Бұл неге осындай, бұл қашан үзіліп қалды? Және бұл осындай ертегілер, қиссалар балаларға, әсіресе кішкентайларға, ата-аналар не үшін айтып керек? Бұл жерде мынандай мәселе. Мынау жалпы қиссалар, бұл Құранда келген қиссаларды, бұлар мына оригиналын Құдай Құранда көрсеткеннен кейін мына көкірек көзі ашылған ғұламалар соның шаблонында, соны творчестволық жағынан дамытып, сол бүкіл әлемге осындай мән дарытып кетеді. Енді бұл субъектінің объективті әлемге мән дарытуы деген ол философияда қызық, бұл өзінше бір бөлек сабақ, оғанмен тоқталмай кірмей келі шатасып кетеді, жалғасып кетеді. Олар кеткен адамдардың білімі өскен кезде айтылады. Енді соның ішінде мына халықтық дін деген болады, дін философиясында, мына дін психологиясында үйретеді. Мына бұқара халыққа, масса халыққа ешқашан ғұламалар талқылайтын теманы бермеңдер деп айтады. Мына ақидалық мәселелерді, хадистердің ішіндегі мәселелерді, өйткені анау алды отырған надан, мектепті зорға бітірген бір қазақтың бір баласы ана жерден бір хадисті оқып алатын болса телефоннан, ол соның негізінде үкім беріп отыр, қатынын сабап өзінің бала шағасын бездіріп жіберуі мүмкін. Енді бұл вещь телефонның бір шетінен алып келген бір жаман жағы, анау өтіп кетті мысалы жаңағы нәрселер. Ал бұрын оны қожа ишандар ана адамның санасына қарап, мына әңгімені көтере ме, көтермей ме деп беретін болған бұрын. Мына Бұхарада оқытқан кезде тіпті хадис ілімін ең соңғы этапта оқытады. Адамның ақылы толысып, ана хадистерді интеллектін сүзгісінен өткізе алатын жағдайға келгенде. Ал жалпы Бұхара халықты оны діннің аксиологиясымен суғарады, яғни құндылықтармен, қиссалармен суғарып отырады да, көкіректерін сонымен толтырады. Енді оның үзіліп қалған себебі деген ол белгілі әңгіме. СССР-дың кезінде вообще қисса айту, қисса кітаптарын шығару деген қиын болды. Қисса сұранбияның өзін қарасаңыз бұл тарихын. Ең соңғысы осы 19 жыл ма, 16 жыл ма сол кезде шыққан бұлар. Бітті, содан кейін жауап тастаған. Мына ең соңғы одан кейін СССР тарағаннан кейін 2003 жылы ма осы Роза Мұханова деген жазушы осына қисса сұранбия деп сол күйінде былай тілін өзгертпестен шығарды. Сосын мына Сырдария баспасынан тағы біреуі ма екеуі ма шықты. Бұл бірақ олар модерн қазақ тіліне жатыстырмаған мына тілді. Ескісінде қалып кеткен, содан адамдар оқи алмайды. Біз енді оны қолданысқа қазақ тіліне түсірдік қой қазіргі. Енді жарай, оны қоя берші, бұл бір тарих, оған кірсең шыға алмайсың. Бұл жаңағы маса қарлығашқа қатысты.
Құйрығы неге айыр деген мультфильм ғой айтып отырғаның сен. Ол мультфильмді түсірген кезінде, сырдың кезінде, қай жылы, 67 жылы ма, 66 жылы ма түсірген мультфильм, ол кезде сырдың кезі, цензура деген құрып тұр. Құдай, әділ патша, жүректің көзі, дәруіш, Құран деген бір де бір сөз бермейді ол кезде КГБ-ның нелері. Мультфильм түсіретін кезде негізгісін білген ғой, біле тұра мультфильм түсіретін. Ана Қайдар Әлиев пен сол ол бәленің бәрін біледі, олар мультфильм түсіріп отқан қазақтардың бәрін біліп тұр оны, бірақ цензура бар, ананы жібермейді. Енді олар не істейді, оны пайғамбармен байланыстыра алмайды. Сосын тұрады да ертекті бұзады дағыны, якобы бір айдаһар болыпты, сол ауырып қалыпты, сол жаңағы бір тәтті тағамды жесе жазылады екен деп, ана басқа жақтың ракурстан шыға салады дағыны, қарлығаштың құйрығы неге айыр деген бөлімін ғана зорға сақтап қалады. Ал оригиналына, түрнұсқасына баратын болсаң, ол Құрандағы Нұх пайғамбарға апарып тірейді, фундаментті сол жерге қояды олар. Сөйтеді дағыны жаңағыдай Нұх пайғамбардың қауымы азды, тозды, бәрі адамшылықтан кетті, бәрі жаңағыдай үлкен үлкен демейді, кішіні кішіні демейді, ана жерде неке ақ, неке ақ түсік дегеннің бәрі қалың жайын ылғып ылғып кетті дейді ғой, жаңағыдай хиппилер сияқты. Содан Тәңірі тағала айтты дейді, ей Нұх қауымының адам болмайды, ішінде жаңағы ақ жүрек көкірегінде бір сәулесі бар, жаңағы бір есі дұрыс дегендерін іріктеп алды, кемеге салды, бүкіл хайуанның бір жұбалта кетіп жүрден деп. Содан кемені соқты дейді, соған бәрін апарып салады ғой жаңағы. Сонда Тәңірі тағала Нұхқа айтады, ей Нұх, мыналарға дейді, басыңмен жауап бересің, бір де бір мына өсімдіктің, бір де бір мына хайуанның түрі жоғалатын болса, ертең ақиретте мен сенен желкеңді қиямын дейді. Содан не керек жаңағы мінгеннен кейін жаңағы Нұх күніге қарап өте мұқият жүрді дейді ғой. Сол сөйтіп жүрген кезінде жаңағы анау енді хайуандар мына жасап тастай беріп ішінің бәрі толып кетеді енді. Содан кейін айтты де, мынаның іші толып қалды, иісі деген алып бара жатыр, не істейміз деп Құдайға жалынады ғой. Сол кезде ғой жаңағы кімнің Тәңірі тағаладан әуез келеді ғой Нұхқа, сен уайымдама, ана барда ана нен қабанның арқасын сен бір сипап жеп, содан кейін көресің сен деп. Тілдің ба несін барып ана сипаған кезінде крыса түседі ғой ана жерден, атжалмандар сүйдеді дағыны, неден доңыз түседі дағыны, аналардың бәрін нәжасаттың бәрін жеп қояды ғой мына. Сол кезде мына доңыздардың бәрін жеп қояды да құртады дағыны, сол кезде мына крысалар шығады. Сөздерді сәл есіме түсіре алмай тұрмын, тілдің тышқанның қорқатын таратады ғой сол жерде. Содан ана крысалар барады дағыны кеменің ішін тесіп тастамай ма, кемеге су кіреді. Сол су кіргеннен кейін аяғыда тұрады дағыны, айтады, мына кемеге су кіріп жатыр, мына кеме батады қазір, не істейміз дейді ғой. Сол кезде тұрады да, кім егер бізді осы мына суды тоқтататын болса, мен соның кез келген тілегін орындаймын деп Нұх өзі уәде береді. Сол кезде сол жылан айдаһар келеді дағыны, айтады, мен бітейін, бірақ ертең анау құрғаққа шыққаннан кейін айтамын не керек екенін дейді. Келістік па? Келістік. Соны қол алысады екеуі. Соған жылан барады да ана мұздай теңіздің астындағы тесікке барады да, тышқан тесіп тастаған, сол жерге барып жатады ғой ана денесімен ерлеңдеп. Ол алты ай жата ма, тоғыз ай жата ма, қанай жата ма біз білмейміз. Сол не керек, ана жыланның сол мұздай судың астында жата беріп денесі мұздай болып қалған, содан екен мына жыландай мұздай деген сөз теңіз содан қалды дейді ғой. Содан кейін соған не керек, аман есен кеме батпай мына біздің Шымкентке қазығұртқа келіп жетті дейді. Соны жер көріне ма, көрінеді, ал давай түсіндер. Соны патыр құтыр бәрі түсіп жатқан кезінде жаңағы қалсында бірілдеп денесі мұздай болып айдаһар жылан келді дейді ғой Нұхқа. Ей Нұх, есіңде ма, осылай да осылай уәде берме. Иә, уәдем есімде, сөзім сөз, мен сөзімде. Сонда не тілейсің деп еді, маған ең қаны тәтті тіршілік иесін менің сүйікті асым қылып бересің дейді. Сонда енді олар адам сұрап тұр ғой, мына айдаһар Нұхта енді өте зерек адам, түк білмеген сұрақ та, енді кімнің қаны тәтті екенін мен қайдан білемін, мен елдің қанын сорып жүрген жоқпын ғой вампирлер сияқты. Сен дейді мына масаға айт, осының жұмысы ғой сол, ол әркімді шығарып сол қанын сорып жүреді, мына масаны жұмсай, барып тексеріп келсін. Масаға айтады, бар кет мына жерден. Сол маса кетеді, ананы бұзауды шақты, ол барып сиырды шақты, қойды шақты, бәрі қан емес. Соны бесікте жатқан адамның баласы шағып еді, қаны мынандай екен дейді, тәтті. Сол уақыт таптым дейді дағы зырылдап, ол кезде маса деген сайрап тұратын, ол кезде тілі барын сәке, кешірім сұраймын, 10 секунд уақыт қалды, өшіріп қайта кіріп осыны аяқтап сонымен қорытындылап қоштасты. Кешірім сұраймын. Ассалаумағалейкум. Жалпы қалай болып жатыр эфир? Маған өзіме қатты ұнап отыр.
керемет жан дүнием рахаттанып, руханиятым толықсып, керемет әсерде отырмын. Қазір сендер ағамыз қосылса. Әзірге осыны жүрмепті. Қазақ оратор клубы, Құдай берген, Ания, Гүлжазым, Ерке Бұлан, күшті, күшті дейді. Бір сағаттың қалай өткенін сезбей қалдық, иә, шынымен сезбей қалдық қалай өткенін. Қалай өткенін сезбей қалдық. Sancar ağamız kosulğansa, kosulğansa. Ya, Sancar ağamızın kitapları turalı, mına jerde jazıp jatır, kitap otbası degen insta paraqşa var. Sol jerden de biraz aqparat aluğa boladı. Odan keyin şınıma, mıñ sıraq, mına kitap negizi bar, bärimiz bilemiz. Бірақ оқымаймыз. Менде де үйде қанша уақыт тұрды, енді алып оқып атсам шыны керек. Неше түрлі қиссалар, неше түрлі ақпараттар тіптен бір не жетпей атқаны, қандай бір бір сағаттың қалай өткенін білмей қалдық сәкен. Да? Айтым ғой ол, ана, сенің білсем, танысам, осыны үйренсем деген тықыласыңнан бұл қансы атқылап атыр. Не болмаса, мен пақырда дым жоқ, мен бір қалтиып отырған бір пақырмын. Шын жүректен, оқырмандарда тіптен риза жаңа қосылған кезде бәрі керемет-керемет пікірлерін білдіріп атыр. Жаңа қиссаны аяқтаймыз ба? Аяқтайық қиссаны. Кеттік, сонымен былай болады, кемеге бәрі мінеді. Сосын келмей жылжып кетеді. Жылжып оқ, ай жүрегі ма, жылжы жаман біз оны білмейміз, әлембай айтын жол жүріп, әптен шаршып болдырып болған кезінде, жаңа ішіндегі хайуан жануарларын бәрін тезек тастай береді, іші тау болып үйіліп, содан иісі алып кетеді, одан қалай құрылан деген кезінде, тәңір тағала тұрады да Нұхқа айтады, ей Нұх, қорықпа дейді, сен бар да ана пілдің арқасын сипа дейді. Соны барып та, я бісміллә деп пілдің арқасын сипаған кезде, пілдің тұмсығынан жаңағы мына нәжасатты жей беретін доңыз түсі дейді. Сонымен доңыздар барды ана жаңағы бытырлатып, қи бар ма, тезек бар ма, бәрін жеп тастайды. Мына шошқаның өзінің нәжасатын жаңағы былғаншылықтың бәрін жей беретін содан екен дейді. Сол кезде дейді, ібіліс те кіріп кеткен еді дейді. Ібіліс келді дағы, әй жарайсың доңыз, айырма ерлігің, мынаның бәрін сен құтқардың ғой, әкеші арқаңнан сипайын, е айналып кетейін деді дағы, ананың арқасын сипап еді. Ана ібілістің қолы тигеннен кейін мына доңыздың харам болған себебі сол дейді, ана айуанның дейді. Сөйтіп өтіп арқасын деп сипап жіберіп еді дейді, жаңағы доңыздың мұрнынан сарт етіп жаңағыдай не крыса атжалынан түсті дейді. Сонымен ана крысалар баж етіп жүгіріп еді дейді, ана піл ананы көріп жүрегі ұстап құлап қала жаздады дейді. Мына піл бейшараның тышқанды көрсе жаны қалмайтыны иістен қалған екен дейді. Содан ана тышқандар барып мені кеміріп тесе бастайды ғой. Сол кезде Нұхта паника бастады, е мынау кесіп отыр, мынау қазір титаник құсап батады. Сол кезде Тәңір тағала айтады, Нұх саспа дейді, барда жолбарыстың арқасын бісміллә деп сипа, барды я бісміллә деп та жолбарыстың арқасын сипап келіп жерге, жолбарыстың тұмсығынан мяу деп жаңағыдай мына кірсе аулайтын мына пародистік мысықтар болады ғой, солар атып атып шығады дағы атжалмандарын бәрін шайнап өлтіріп тастайды. Мына мысықтың жолбарыс тұқымдас болатын себебі содан екен дейді мына қазақы түсінікте. Содан не керек, ана жерден енді жаңағы тез пісіп су деген атқылап кіріп жатыр, Нұх қорқып отыр, не істейміз деп ешкім ештеңе істей алмайды. Кім мына суды тоқтатса тесікті бітеді, сен қалаған нәрсесін беремін дейді. Сол кезде сол айдаһар жылан келеді да айтады, мен бітейін бірақ кейін айтамын дейді, жағаға шыққаннан кейін. Мақұл келістік, екеуі қола алысады. Сонымен не керек, жаңағы біздің қазы құртқан сайрам жаққа жетеді ғой кеме, ілдеп байлап әйтеуір өлдім талдым дегенде. Сонымен келеді дағы ал дейді да қақпаны ашады, бәрі сатыр су түсіп тұр, жамырап жайылып бір бірін таптап маңырап өліп бара жатыр ана жерде жан жануар. Сол кезде жаңағы жылан келеді дағы айтады да, ей Нұх есіңде ма дейді, мені көрдің ба дейді. Мен он ай ма жаңағы бір жыл ма екі жыл ма құдай білсін судың астында жата беріп жатырмын, міне денем содан мұздай болып қалды, денем жылмайды менің дейді. Құтқардым ғой бәрімді, иә құтқардым, енді уәдеңде тұр дейді. Не тілейсің деген кезде, ең қаны тәтті тіршілік иесін менің сүйікті асым қылып бересің дейді.
Son tarafta mı kaydı demeyen kaydı mı kimden kan tat dedim ben Musa masal çırgın mı son cumus kim olsa son şakman cumsa bol aitsin sosun ben doğalar bataklar paylaşacağım ben. Gep son masa ketip buzağılı şakap, ananı şakap, taylı şakap, değişikli şakap, koduklu şakap, o bayanın kanı yaramaydı, onun için biz maşar. Sonra besikte bir adamın balası şakırıp, kep şak, ana şak deydi o. Karasa kanı mınan da deydi adamın balasının. Sonra öğüzde masanın tili var, masa öğüzde söylüyorum gözde, ne kustar şey sayıra deken deydi. Sonra masa alıp birleştiğin gözde, karlaş gördü ananı. Bizde deydi o, bunun atı nega barı soğuk atı. Neger ana alıp kep, bata baylanatın bolsa, onda adamın balasının aydahar jitin jaman bir bəle şakırıp. Sonra karlaş barıp da kuşup geledi o ana jerge. Söyledi, ey masa tohtan ne asırıp, sonucu attırıp, iki kubunu koluna kuşup barasın. Olay solay tatlı kanı taptım, nuhtun nesin tapsırmasını orındayım. Oybay kimden kan degen? Oybay adamın babasının kanına jetedin, tatlı kan jok mu dünyada? Koy ye, berse bizde bir dämin kurek dedi. Sonra masa, maha oyendi, min dey bergit dey tilin alıptan masa, karlaş, juu alıp et dey, dzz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 z
Үкеу келді дейді, нұқайт дейді. Жылан отыр, бер кел. Бардың ба, шақтың ба, кімнің қан тәтті? Маса айтайын десе айта алмай, тіл жоқ бишарада. Қарлығаш жұлаған. Деп. Сөйде оңбаған жаңағын сайрап тұрды, маған не болды маған? Соң қарлығаш айтты, енді адамзатты құтқару үшін өтірік айтуға тура келді. Де, бұл қомағай білесің ба жаңағы? Мен айтып едім, кімнің қаны тәтті? Құрбақаның қаны деп айтты. Сөйтті дағыны қомағайлардың өзінің тілін өз жұтып қойды бұл. Өзінің нәпсісін өз тежей алмады, өзінен болды. Сол қарлығаштың адамзатқа көмектесіп тұрған, оны ана айдаһар да білді. Ана өтірік құрбақа деп тұрған дейді. Сол кезде тұрған, я Алла, онда мына біздің айдаһар жанның сүйікті асы бұдан былай құрбақа болсын. Аллаһу акбар деп дұғасы қабыл болып кетті дағын дейді. Содан бастап мына жыланның сүйікті асы құрбақа болды дейді. Соны ана бәленің бәрі қарлығаштан келгенін білді дағыны ана айдаһар тап берді дейді. Қарлығаш жалт берді дейді, құйрығын жұлып алды дейді. Соны қарлығаштың құйрығы айырылып қалды дейді. Содан бастап мына жылан білесің ба ауылда ойбайлады, бақалар сорып ататын еді ғой байғұстар, баяғы көлді қамыстың ішінде байлар өлтіртіп қойсын, алла кешірсін енді. Сонда ана байғұс құрбақа қаша алмай жылан сорып, соны сөйтсем сол кезде қалған кек екен ғой. Соны дейді құрбақа, ана масаға ренжіп бәленің бәрі сенен басталды деп. Мына құрбақаның түнде тіліменен масаны аулайтын содан қалған екен дейді. Әне енді көңілдерден анық-қанығын бұрғыдай өзі біледі. Тек мына отырған сіздің оқырмандарыңыз мына Санжар бір есте әңгімеайтып қалдырма деп ренжімесін деп әскеп қисса шығарып отырмыз. Жақсы, керемет. Осылай негізгі оригиналы Құран идеясына негізделген, түбінде Құран принциптерін насихаттайтын қисса осылай кету керек. Бәрекелді, рахмет. Жалпы мен дайындаған сұрақтарым, естігім келген сұрақтарға жауап алдым. Болды онда. Керемет болды. Енді мына Яссауи бабамыз туралы бір сұрақ қойсам, мен бір жақын арада мынандай бір қызық әңгіме естідім. Алла тағала менің қандай да бір елде сүйікті құлым болатын болса, сол елді мен қорғаймын деп айтты дейді. Енді ол қазақ жерінде ол Алланың сүйікті құлы кім десең, Ахмет Яссауи деп бір кісілер солай деп айтып жатыр да. Енді әрине көңілің сенгісі келеді, бірақ нақты бір ақиқат па емес па, сол Ахмет біздің Яссауи бабамыз ба екен? Енді ол Ақсақ темір тұрғызды кесенесін, енді бәріміз білеміз, жақсы көреміз ғой. Осы бір әңгіме көкейге бір кәдімгідей жылылық ұялатты да. Соны енді бір анық қанығын өзіңізден сұрайыншы дегенім ғой. Өйткені басқалардан қарағанда енді өзіңіз көбірек жақсы білесіз, танисыз, айта аласыз дегенім ғой. Бұл қаншалықты қисынға келеді бағанағы айтқанымыздай, логикаға сәйкес келеді? Жоқ, бұл жерде бұл сұрақтың жауабын логика мен рационализммен шеше алмайсың. Себебі мынау жаңада мен айттым ғой, субъектінің объективті әлемге мән дарытуы деген бір тақырып бар өзі. Яғни адам бір жерге келіп түсті ма, өзі өмір сүріп отырған жерінде сол жерде, сол топырақта бір көкірек көзі ашылған,
кәдімгі мына құранның иман нұры дарыған кәдімгі ғайыптан бір хабар алатын жаңағыдай құранның сырларына терең сүңге алатын адамдар шыққаннан кейін олардың мойнында бір міндет болады, яғни отырған жерін суын орман тоғайының бәріне кие дарыту деген болады. Кие дарыту деген сол жердегі су анауына өсіп тұрған ағаш орман бәрін киелі қылып шығарады. Соған дарытады кәдімгі, соның жұмысы сол ана жерде отырғандар істеп отырғандар. Оны мына суфизм Средней Азия деген ба, осы бір жинақ болды, әлемнің ең ірі ғалымдарының бір мақалаларын бір жинап шығарды. Мен соның ішінде оқығам, соның ішінде осы Орта Азияда осы Қожа Ахмет Яссауидің мұриттері деп жазады. Сонда мына сайрамға да, қазығұртқа да, енді былай логикаға салсаң, енді ол қазығұртқа келіп кеме тоқтамайды ғой, енді былай рационально алсаң. Бірақ мифтік тараптан кіретін болсаң, аңыздық тараптан кіретін болсаң, ол жаңағыдай сайрамға да қазығұртқа да кие дарытып отырған сол жаңағы ишандар. Олардың жұмысы сол өзі, ол солай істеу керек та. Яғни ислам бір тұрған мәдениетті жоюшы, құртушы, қиратушы ондай күшке ие емес. Нағыз исламның күші онсыз да бар болып тұрған, өз бетінше өмір сүріп келе жатқан, бұрыннан бар мәдениетті, бұрыннан бар тұрған табиғатты құран рухымен келгіп одан сайын гүлдендіріп жіберу. Ол бұрынғыны бұзуға болмайды. Оны тұрған бір тасқа келеді дағыны жаңа мән жүктейді, жаңа оған кие дарытады, және ол дарытқан нәрсесі міндетті түрде құранның рухымен үндесуі керек. Сондықтан бұл Қожа Ахмет Яссауиде бір бітірген шаруасы сол, ол мына исламның қиратушы, бұзушы деген факторын емес, исламның гүлдендіруші, синтездеуші, бұрыннан бар түркі мәдениетіне сондай әртүрлі мән дарытушы бір күші болған, авторитеті болған адам ғой ол. Содан ол бұрыннан келе, мысалы алысқа бармай ақ қояйықшы, алысқа бармай ақ қояйық, беташар. Беташар бізде қазақта ең киелі, ең бір сәулелі, ең бір не дейміз, андай эстетикалық жағынан да, этикалық жағынан да, дәстүр жағынан да адамға өте бір приятный, жағымды бір сондай керемет дәстүр. Мен мына шет тілін жүріп, шетелдіктермен араласқаннан кейін көп білемін. Мына именно басқа біздің қазақтың келін түскен кезде беташар дәстүріне қатысқан кезде адамдар шалқасынан түседі. Мә, не деген эстетика, не деген мәдениет, мына қалай істеген, кім ойлап тапқан мынаны деп. Енді осыны егер адамдар, консерваторлар жаңағы тек қана мен 7-ші ғасырдағы дінмен жүремін дейтін бұрынғы қатып қалған жаңағы ахли хадистер егер мынаны көретін болса, олар айтады, бұлар хадисте жоқ, құранда жоқ, пайғамбарымыздың кезінде беташар болмаған, арабтар үйленгенде бетін ашпады деп кетеді лағы айдылаға. Енді осы ол беташар деген нәрсе, мысалға мынау Қожа Ахмет Яссауи не үшін ұлықталып кетті, не үшін дәрежесі өсті деген кезде, ол Яссауидің заманында қалыптасқан осы түркі мұсылмандығы дейді ғой, олар ана бұрынғы түркі заманынан келе жатқан ана беташар деген дәстүрге жоймайды, оны қиратпайды, оны ширкті, оны талқандамайды. Керісінше сол тұра берсін, әдемі форма, мына кім ойлап тапса да бұрынғы заманнан келе. Енді осыған тек исламның, құранның рухын, соны құран рухымен суарып жіберейік дейді дағыны, ана беташар дәстүріне әруақтарға бір сәлем, сосын пайғамбарға салауат айтады, сосын жаңағыдай үлкендерінен бастайды, әдемілеп керемет қылып ибамен, әдеппен бәріне сәлем салдырып, ең соңынан бір қожаға, ишанға бата бергізіп келіннің бетін ашады мысалға. Енді осыны сақтап қалу үшін сол, енді мысалға дәл Қожа Ахмет Яссауи деп айта алмайсың оның авторы, бірақ сол қалыптастырған мектептің өкілдері ана бұрыннан келе жатқан мәдени өнімдерді жоймай сақтап қалуға тырысады, оны барынша күреседі сол үшін. Қара қалай әдемі алып келген осыны, жаңағы Тәңір тағала адам атаны жаратқаннан кейін ана жұмаққа жіберді дейді ғой, сол адам атаны іш пісіп кетті дейді, сөйлесетін ешкім жоқ. Соны бұрын құдай тұрып та ойлады, мынаның іші пісіп кетті, мен бұған бір әңгімелесетін, сырласатын, жаңағыдай бір қасына бір әдемі бір келіншек жаратып берейін деп. Содан дейді мына адам атаның жаңағы ұйықтап жатқан кезінде білдіртпей құдірет қолменен мына бұғана қабырғасын тілді дағыны, ішіне мынандай жұмсақ қатты несі жоқ, сүйегі жоқ жұмсақ еттен кесіп алды дағыны Хауа ананың құдіретіменен жаратты дейді. Мына әйел адамның еркекке қарағанда мына талшықтай майысып әдемі нәзік болатыны содан екен дейді. Ал мына адамның, еркек адамның қатты болатын себебі ана 40 жыл балшықты илей билеп әбден пісірді ғой, сондықтан арнайы иленгендіктен мына еркек адамның денесінің қатты дөрекі болатыны содан еді дейді. Содан дейді жаңағы алдыдағыны ана жерге
Hava anan koyup koydu. Öğüzde hava ana kaydı. 16 jasar mınanday jaday. Alma betine bir ajın tüspüken bıkıldap turgan kelinçek anday jerde jaynap turdu. Sodan bir gezde adam ata uykusundan oyanıp, uykusundan erkek koyun. Boyunda nafsı var, kumarlığı var. Әйелді көргеннен кейін тартылады да ана жерде. Соны көріп ананы қатты, я алла бұл кім деді дейді. Сонда тәңір тағала сөйледі, сөйлегенде бүй деді, бұл сенің жарың хауа ана, сенің ақ некелі жарың болады, барда бетін ашып таныс деді дейді. Соны тәңір тағала айтты дейді, оның неғып енді ақ жауаппен жауап қойдың деді дейді. Ей адам, сенің өмір бітіспейтін ізінде жүрген дұшпаның бар емес пе, ібіліс сайтан деген. Соның іші тар, көре алмайды, ана келіннің бетін жауап қоймасаң, ана көз тиеді, өледі. Кейінгі ұрпағыңа үмбетіңе менен осыны сен сәлем қыл жеткіз жаңа түскен келінді кім көрінгі көрсетпесін бетін ана жаулықпен жауып қойсын деп дейді. Бұл қазақтың дәстүрі ғой, мысалы келін түскен кезінде сарт еткізіп жаулықты жабады. Ана іші тар, ішіне жиі айналмайтын сондай дуакеш қатындардың көзі тимесін деп ана шымылтыққа барып үкінің қауқсындары қарап қоятын себебі сол. Содан не керек жаңағы адам ата келді дағыны. Я бисмилла деп жаңағы бүйтіп ақ жауықтың шетін көтеріп қойып өтті дейді. Ананың сұлулығынан дейді есінен танып та шалқасынан түсті дейді ғой. Мына бір көргеннен қалу деген инстинкт еркек адамда содан қалды дейді. Мына орысша любовь с первого взгляда дейді ғой. Сол ДНК-сына сөйлеп түсіп кетті дейді адамның түп санасына. Мына бізде мен де үйленген кезде сөйтіп бір құлап қайтып тұрып үйленгенмін. Содан тұрғаннан кейін дейді қараса анау деген әдемі еді. Қарап тұрттаған дейді. Кел деді дейді. Сонда хауа ана қолын бүйтті дағыны бір қадам артқа шегіп дейді. Неге өйтесің, келсейші танысайық та деді, тағы да бір қадам артқа келді. Үшінші рет тағы да келді, бір қадам тағы да артқа келді. Неге шегіп бара жатсың деді, хауа ана сол кезде сөйледі. Әйел адамға өзі барып танысқан жараспайды, ол әдепсіздік болады. Көңілің болса, өзің кел маған деп айтты дейді. Сондықтан мына қазақтың тәрбиесінде, әдебінде қыз бала дейді, еркек адам сөз салған кезде формально болсын үш рет қойш деп жоқ деп жаңағыдай назданып майысып тұру керек. Сондықтан мына бұл әдеп кететін болса жаңағы бір жігіт сөз сұрса иә өзімді күтіп тұр едім деп жаңағы жетіп бару анау мынау деген көрдің енді енді қандай керемет этика эстетика мораль құндылық тамаша мысалы бір қиссаның ішіне осы Қожа Ахмет Яссауидің школасының өкілдері Яссауидің ізі Яссауидің қолы соның стилі бұл жерде сақталып тұрған осындай нәрселерді істей алатын болғандықтан осындай авторитетке жеткендіктен де яғни бұрыннан келе жатқан мәдениетті жойып алмай құртып алмай шашпай төкпей мына құран рухымен үндестіріп бәрі бір алланың таухидына алып келіп екеуін андай жаңағы бір біріне кірістіріп қою деген екінің бірінің қолынан келмейді. Қазір міне оқып келіп жүр ғой мысалы мысырға неше түрлі ғұламаларын өстіп істей ала ма мысалға бір құндылықты маған шығарып берсінші сақтай ала ма күші сондай творчестволық сондай потенциал бар ма біреудің аяқ қолдары қалшылдап дірілдеп үкім бере алмай ана шейхына мына шейхына звондап есінен танады ал олар сол кезде соны қорықпай істеп жатыр мысалға бізді кейінгі ұрпақты ойлағандықтан істейді кейінгі ұрпақ тозып кетпесін мына мәдениеттің ішінде өмір сүрсін мыналар ертең надан болып кетпесін өзінің мына несінен мәдени идентификациясынан айырылып қалмасын мына өзінің осы ұлы топырақтағы осы құндылықтарын қорғап осының үстінде адам болсын деп қалдырып жатыр соның бәрін сондықтан да Қожа Ахмет Яссауидің мына атағын өркендеп кететін бір себебі сол ол Яссауидің нелерін айтатын болсаң өте қызық алысқа бармай ақ қояйық тағы біреу мына ислам дінін үйреткен кезінде бір проблема бар ол мына отырықшы халық қалаларда отырғандар медресе мектептер ашады дағыны сол жерге балдарын береді дағыны сол мектепке ұдайы барып келіп құранға сауатын ашып содан жаңағы ислам өркениетіне жалғанады сөйтіп жаңағыдай мұсылман болып өмір сүреді ал енді көшпелі халықта ол проблема мынау өзің ойлашы сен баяғыда сен бір жерге барып мешіт соғып енді бір нәрсені оқытайын деп жатсаң олар ойбай мына жайылым тозып кетті топырағы шаңы шығып кетті дейді дағыны ары қарап тағы 200 километр көшіп кетеді енді үйерге барып бірдеңе соғайын деп жатсаң тағы 100 километр анау оралда отырған қазақтар мына шуға дейін көшеді мына жамбыл облысына шейін 2000 километр қылып тастайды мысалы қамыстың ішіне барып тығылған кезінде енді сөйтіп көшіп қонып жүрген халықты сен ислам өркениетіне қайтып жалғайсың қайтып олардың көкірегіне даналықтың дәнегін егесің ал сен істей алмай отырсың ғой мысалға қазір мына атағың дардай абыройың да бар атағың да бар ақшаң да бар әйтеуір тақияңды киіп алып әйтеуір бір эфир деп біреулерді шақырып әйтеуір бірдеңелерді амалдап отырсың мысалға ал сен орта ғасырда сені бағланды отырғызып қойып мына жердегі мына біздің
ру тайпаластардың балдары надандықтан жұтылып жоқ болып кетпесін, ертең ақымақтар өзінің қарындасына шауып жүрмесін, осыларды рухани өсіріп өндіріп, осылардың көкірегіне хикметтің дәнегін ектесе не істейсің ал? Тақта жоқ, мектеп жоқ, бор жоқ, кітап жоқ, қағаз жоқ, ручка ұстамайды, свет жоқ, ештеңе жоқ. Соны дейді қараңыз Қожа Ахмет Яссауидің ерлігін. Соны дейді өзінің жағы оның ба мүридінің бәрін жинап дейді мына неде Қызылорданың жерінде Сырдария, өгізі Сырдарияның аты Сейхундария екен дейді. Аңыз ғой енді. Қожа Ахмет Яссауи оның ба мүридінің бәрін жинап дейді. Бәрі тастай тақуа, Құранға, хадиске бәрін осы неде Түркістанда үйреткен ғой жаңа өзінің жер асты мешітінде. Сосын айтты дейді, ей, мына кейінгі ұрпақ бар, мына халық көшіп жүр, мыналардың бәрі мына рухани ілімнің сәулесінің астында көгеріп көктеп өсіп өніп бұларды ұлт болып ұлыс болып жасау керек, мына жерде адам сияқты адамдыққа жұтылмай. Мына пайғамбарымыз Мұхаммед хазіреті алейхиссалату уассалам миғражға сапарға барған кезінде 33 мың сөзді шариғаттан, 33 мың сөзді мағрифаттан, 33 мың сөзді тарихаттан алып келген екен. Оның бәрін кітапқа жазсақ, ол кітапқа сыймай дүниені басып кетеді. Мына көшіп жүрген халық кітап тасый ма, жоқ жаңағы құрал сайманын тасый ма? Енді не істейміз? Былай қыласыңдар. Осы отырған әрқайсың кейінгі ұрпақтың көкірегіне даналықтың, ізгіліктің, адамгершіліктің дәнін егетін бір-бір хикмет сөзін айтасыңдар. Осы уақытқа шейін оқыттым ғой мен сендерді. Ал мен бірінші бастадым. Ендеше шаруа көшсе байиды, дәруш дүниеден безсе байиды деді. Яғни дәруш деген жүрегіне дүние махаббаты болдырмаса, жүрегіндегі махаббатын бір Алланың дидарына байласа, сонда ғана ол рухани байиды деген ғой. Соны айтсам, ал енді Зағнухи сен айт деп айтты. Оны қасында тұрған жа бір шәкірт сөйлеп қоя берді дейді. Ақылының мал табуға септігі жоқ, ақымақтың мал табуға кемдігі жоқ деп айтты. Әй, жарайсың, бәрекелді. Енді пәленше сен айт жаңағы қара бура деп айтты. Сонда ол айтты, жігіттің де жігіттің ниетінен байқаңдар, ниеті бұзық жігіттің жүрегінде сайтан бар деп айтты. Әй, жарайсың, пәленше сен айт деп айтты. Байқамаса жүректе кірленеді, кірленсе қара тастай түскен еді деп дейді. Әй, жарайсың, пәленше сен айт деп дейді. Отырып та айтты, мына тонды айландырса жүні шығады, шекті айландырса жыны шығады, әйтеуір қоймай айналдыра берсең періштең деп міні шығады деп айтты. Әй, жарайсың, пәленше сен айт енді деп айтты. Отырықтағыны айтты, біреудің үстіне жапқан тоның өзіңді жылтады деп дейді. Керемет, солай кетіп баратыр, кетіп баратыр. Мына біздің қазақтың тіліндегі, мәдениетіндегі мақал мәтелдердің мына Құран хадиске сәйкес келетіні, Құран рухымен үндесетін себебі осыдан екен дейді. Содан айтып баратыр, айтып баратыр, 10 мың адам дәруш, неше түрлі алтын маржандар ауыздарынан төгіліп жатыр. Ең соңында біреуге келді дейді. Сөйтсе ол дейді, надан оқымаған біреу сол дәруштердің жаңағы медресесінде отын тасып, солардың тамағын пісіріп беріп жүреді екен, әріп танымайды. Сол ең соңында соған келіпті, ей бәленше деді дейді, не кезек саған келді деді. Сен бір хикмет айт, кейінгі ұрпаққа мирас болып қалсын, рухани қазына болып. Анау айтты, мен оқымағанмын ғой, мен әріп танымаймын ғой. Мен оқи алмаймын мен Құранды. Мен сендердің қызметтеріңе жегіліп, осы сендердің істеріңе бір жарап, осыдан бір сауап алсам, мен маған болып деп жүрген адаммын деп айтты. Мен білмеймін мен. Сосын айтты, тақсыр, мынау ешнәрсе айта алмаймын деп жатыр. Не істейміз бұны? Ах! Надан. Ей! Ат пен ешек ақырлас болса, екеуі мінездес болады деген. Қауым қауымнан рең алады, көрші көршіден өнер алады деген. 10 мың дәруштің ішінде жүргеніңе 10 жыл болып, саған әлі күнге дейін бір сондай бір хикмет айтатын мінез дарымаса асып болған надансың да сен. Осындай надандар елден халықты құртады. Мынаның мойнына тас байлап дарияға атыңдар кетсін деп айтты. Балық қайтып соған не тақсыр айтты, бітті, жалп еткізіп жерге алып ұрды дейді. Аяқ қолын қойып байлатып байлап мойнына тасты іліп кетті дейді. Бәрі шұғыл жаңағы дәруштер. Соң дарияға келіп дейді, өзі көктемнің кезі болса керек, білесің ба, дария тасып көктемде лай болып аққан кезде қандай жүрегінің аузынан шығып кетеді қорыққаннан. Сонда ана лай болып ағып жатқан иірім суды көріп байқұстың зәресі түсіп кетті дейді. Ең соңғы айтқан сөзі, алла алла алла, көп қорқытады екен ау, терең батырады екен ау деп айтты. Бәрі шу атаға дейді, ой жібер жібер жібер, мынау да бір сөз айтты, керемет сөз айтты деп айтты. Тақсырған жақсы сөз айтты мынау да деп айтты. Жаңағы түк білмейтін ошақ қазанның басында жүрген наданның өзі осы көп қорқытады екен ау, терең батырады екен ау деген сөз содан қалған екен дейді. Солай айтқым дейді. Енді осы құдайдың сыры, осы құдайдың жағы жұмбақтары сыры шешілген жер болғандықтан Сейхундария деген дарияның аты өзгеріп Сырдария деген жаңа атқа ие болыпты. Сырдария деген сөз мына Құранның сыры ашылған жер дегенді мағына білдіреді де, бұны мәшһүр Жүсіп Көбей деген атамыз өзінің кітабында естелігінде жазып бізге қалдырған екен дейді. Міне осындай еңбектердің бәрі деген бұл оңай шаруа емес, бәке.
Бул деген мурунан кан кететин алардын баары. Бул мындай нәрселерди курап, мынанын баарын кумдуктарды өндүрүү үчүн адамдын көкүрөк көзү ачылып, гайптен, э, мына логос деген мына логотерапия. Логос гайптан сен. Сондуктан да жаңа айтатындары, иштеги кирди касырсаң, сөздө хактын сөйлөсө, жүрөктүн көзү ачылса, адамзаттын хикмет кеудөсү деп, сол жүрөктүн көзү туралы. Сондуктан бул биз сен де, башкалар да, мен де сырдын кезинде бул Кожа Ахмет Яссауиди окуу кыйын болгон. Ону Кожа Ахмет Яссауиди үйрөнсө, казактардын духу көтөрүлүп кетет, руханий оянып кетет, антологиялык жагынан булар мыктылып кетет деп мызып Түркістанда, ана районный центр кылып сол сырдын кезинде сол дамымай, не газ бармайт, не асфальт бармайт, әлі күнге дейін кыста көмір жағып, айтам мына облыс орталыгы болуп бар бирдеңе ичтеңе согуп атыр казыр. Сырдын кезинде сонун айналасынын баарына следственный изолятор түк керек болмаса да Украинадан тигинчи кыздарды алып келип сөйөргө бир андай тигин-тиген бир беле ашып койгон анан адийги. Ол жеңил жүрүштү бир орто сабатты адеми жаңагы блондинка хахолдун кыздары келгенден кийин биздин Түркістандагы ана жердеги казактын жигиттери коемуз сосын алар түндө ысырып ышкырып турат да сосын булгат да сосын әуренин басы. Сондай нерселер менен ана кийин корлаган билгендерин истеген. Эми 91-ден былай карап енді билікте әлі де коммунистер отыр, өзің білесің, сондықтан бұл әлі бір гүлденген бірдеңесі жоқ. Тек әйтеуір әр жерде соның білетін ғалымдар, адамдар әйтеуір соны айтып, қайта мына интернеттің заманы туып, мына Инстаграм пайда болып әйтеуір айтып отыр ғой бабамыз жайлы. Бұл болмаса вообще тұрып жібереді. Шаршап кетті. Мен сөз жоқ, сәке сөз жоқ. Алла сізге береке берсін. Рахмет. Береңіз көп болсын. Жақсы. Бағлан былай болсын. Мына мен қазір қисса айтсам, арқам қозып таңға ұрып, мына сағат сайын өшіріп сақтап, сағат сайын өшіріп сақтап, мына адамдардың бәрін ұмытып, мына Инстаграмда түнейік қазір. Ана әйелдердің ыдыстары жуылмай қалды. Қанша бала шаға сабағы бәрі мынаның ішіне кіріп алды да қисса тыңдап қайып болып отыр енді. Былай қылайық, мына осы жерден тоқтатайық. Шырынды жерінен үзейік, келесі жолға бір не болсын. Егер мына сенің аудиторияң қызығып, тағыда қазақтар өзінің тарихымен, өзінің руханиятымен, өзінің болмысымен танысайық, логотерапияны үйренейік, жабайы болмайық, жаңа ақпаратты алайық, ата бабамызды таниық деп жатса, онда осылай өзіңмен келісіп шығып, барлық логотерапия жайында да, Яссауи жайында да, қиссалар жайында да қызықты осылай айтып беріп, мына халықты бір рухани нәрлендіруге болады. Бірақ шегімен осылай аз-аздан жіберіп отыру керек. Қазір мысалға адамдар тыңдай береді қиссаны, қызығып, ойбай, керемет деп. Информация негізінде, лекция 50 минуттан кейін болды бітті, айтылмау керек негізінде. Себебі адамдар қабылдай алмайды, ана внимание 50 минутқа. Одан ары қарап мен отыра береді, кайфіне кіріп алы, бұны атмосфера жақсы ғой, мына қисса айтылған кезде адамның ішкі дүниесі бір тыныштық табады да, соның кайфіне кіріп алы, айта бер, Санжар айта бер. Мен айта беремін, ертеңіне есінен шығып қалады. Кешегі бала не айтып еді, әңгімесі керемет еді деп отырады сосын. Сондықтан зачем бізге ондай? Сондықтан ақыры сенің аудиторияңда адамдар бар ма? Шошымасын. Мына Қожа Ахмет Яссауи жаңалықтан қорықпайтын, шошымайтын пайғамбар сияқты. Пайғамбар да мысалы ештеңеден қорықпайтын адам болған ғой, кез келген нәрсені сіңіріп алады дағы, өзі құранның рухыменен жаңа мәдениет өндіріп шығара беретін мынандай тамаша адам болған ғой. Қожа Ахмет Яссауи де сондай, ешнәрсені бүлдірмейді, бұзбайды, жаңа мәдениетке серпін береді. Сол сияқты егер сен де сосы пайғамбардың ізінде кетіп бара жатқан Қожа Ахмет Яссауидің стилінде егер өмір сүретін болсаң, сен жаңалықтан қорықпайтын адам болуың керексің. Ол логотерапия бола ма, экзистенциализм бола ма, дін философиясы бола ма, кез келген нәрсені өзіңе сіңіріп аласың мықты мұсылман ретінде. Қожа Ахмет Яссауидің ерлігін қайталайсың, сосын қорытып қазақша вариантында қайттан шығарасың оны. Мысалы логотерапия біздің қазақшаға аударғанымыз сияқты. Иә мұсылман егер шынымен де егер адам құранның ішіне кірген болса, шынымен де адам ана ислам өркениетіне жалғанған болса, онда ол ешқандай жаңалықтан қорықпайтын жау жүрек батыр болу керек негізінде. Ол не ол қандай мұсылман? Ол бір жаңа информация көрсе, ойбай діннен шығамыз, ойбай шығарамыз. Біттің ғой сен. Сен жаңа нәрседен қорықтың ба? Болды, бітті, сен ешкім емессің. Ана светті жаққан кезде көзі көрмей қалатын, неге тесікке қашатын таракандар сияқты ол. Жақсы. Оқырмандарға да керемет ұнады.
Өзіңізге келіп қанша мына 700-дей адам екен. Бәрі біздің әңгімемізді тыңдап, осы қиссаларға құрмет көрсетіп, осы ата-бабасын танып, бәрінің рухының алдында жанды тізелерін бүгіп құрмет көрсетіп отырған біздің мына тыңдап отырған оқырмандардың бәріне Құдай құт берекет берсін. Бәрінің шаңырағынан берекесі, бағы балталаса кетпесін. Бәрі осы Бағлан деген әнші батыр жігіттің себепкер болуының арқасында қаншама жаңа ақпарат алып, бір көкірегіміз серіліп қалды деп бәрі сенің ақыңа бір дұға қылсын. Ал мынау бізді көріп отырған құрметті көрермендер, мына Бағланға рахмет айтамыз, алғыс айтамыз. Мысалға Бағлан мен бұрын көрмеген, білмеген, танымаған, естімеген. Бірінші рет бүгін просто так инстаграмға шықты, сәкен мен сізді қонаққа шақырамын, не дейсің деді. Болды дедік. Міне, ер азамат деген осындай болу керек, бөтенсімей. Өйткені ол мына преджудис дейді ғой ағылшынша, предубеждение. Яғни бұрынғы қалыптасып қалған көзқарастың ішінде қалып кетпей, қараңғылықта қалып кетпей. Мына қисса үшін мен өзім эфирме шақыруым керек дегені, ол мен сіздерге айтайын, миллионнан бір адам жасай алмайды мұны. Себебі мына кімнің, Эйнштейннің айтатыны бар. Маған дейді, мына қараңғы надан халықтың предубеждениесін, алдын қалыптасып қалған қате пікірін талқандағаннан гөрі, атымды бөлшектеп жіберген маған миллион есе оңай деп айтқан. Ал Бағланның олар қорықпай шыққан себебі өзін өзі жеңіп, болмыс ретінде өзінің қателігін, өзінің бұрын бүлдірген нәрселерін ашық айтып, ашық осылай екі жүзділіктен құтылып, өзінің шынайы бет бейнесін көрсеткеннен кейін Құдай оған бақ берген, оған береке берген, енді дәулет береді, енді бір әулие ұл туады бұл семьяда. Солай бұл Бағлан енді өсіп өркендеп кете береді деп ойлаймын енді. Жақсы? Аумин. Жақсы. Иә, эфирді сақтасын. Жақсы, көріскенше. Мен кеттім. Мен 1000 миллион шығармын. Жақсы, давай. Жақсы. Сау бол. Ал, достар, түннің бір уақытына дейін бізбен бірге отырып, керемет жан дүниеміз рахаттанып, жүрегіміз үрленіп, тынышталып, Аллаға мыңда бір шүкір, осындай бабаларымыздың бар екенін тағы да шүкіршілік еттік кәдімгідей, оның ішінде мұсылман екенімізге, оның ішінде қазақ екенімізге, оның ішінде Түркістан мына барлығымыздың киелі жеріміз екеніне кәдімгідей мақтан тұтып, көкірегімізді мақтан шеккендеп қалып жатыр. Эфирді мен сақтап қоямын. Бұл жерде барлықтарыңызға бір шарт, жаңа Сәкен дұрыс айтты. Біз бір екі сағатқа жуық әңгімені қозғадық та, сол әдемі әңгіменің легімен кетіп, ертең ұйықтап тұрсақ, не айтылғаны, қандай әңгіме өрбіргені. Мысалы, мен де ұмытып қаламын, ол сіздер де ұмытып қаласыздар. Сондықтан ұмытпас үшін мен эфирді сақтап қоямын. Ертеңге дейін тағы да бір қайталап көріп, қолымызға кәдімгідей мынандай ручка мен дәптер алып, өзімізге керегімізді жазып алатын болсақ, онда жазу, тыңдау бір бөлек сақталады, жазу бір бөлек сақталады. Оны ертең сіз өзіңіздің ініңізге, бала шағаңызға айтатын болсаңыз, бұл үшінші рет сақталады. Яғни жаныңызда өмір бойы сақталып қалады. Түндеріңіз қайырлы болсын, амандық болсын. Ертең кездескенше, ертең уақытын тағы да айтамын. Ертеңгі тақырып Елдос Тоқтарбай мен Алаш арыстары Ахмет Байтұрсынұлы.